Так. Так, жігіттер баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жақсы екендер ма? Біз дайын болсаңыздар. Ой, әрің үлгердік қой. Бастаймыз ғой. Не отырсыздар, жігіттер? Что там, жарып жіберейік па? Бүгінгі стримді. Не қыламыз бүгін? Не өзгеріс етеміз? Так. Го. Басайық қане. Қолбек. Турнир қашан? Турнир скоро. Мүмкін ертең. Так, Америка. Зловословие великого жителя Уолл-стрит ақырында болады. Әкесі бір-екі сағат спасамайсың. Да, бір-екі сағат спасамаймын. Ассалаумағалейкум дейді. Уалейкум ассалам. Шариғат Таңырбергенов. Что там? Уалейкум ассалам. Айдос. Аман ғой? Не болсыздар? Оралбай Ұлақбаев. Ассалаумағалейкум. Почему саған? Қарт басылып отыр ғой? Да, бастанды ғой. Го, кеттік. Let's go. Вау, ба. Good. Ғане, ағайындар жиналуын күтіп отқан жігіттер. Давайте кеттік. Асыл жерік. Ойыншы ағайын қазірде. 18 лайк. Изи ғой жігіттер. Кеттік, давайте. Сол лайкларды 30 қылып, нөлі қылып. Айыр жіберіп көп басайым жігіттер. Давайте кеттік қой. Қоқыш бересен ма? Так. Кетпе жігіттер. 30 лайк, кеттік, изи. Воу, жігіттер, стрим ақырында болады кешегідей. До конца жібереміз. Таңға шейін жігіттер. Қазірде зет болады, қазірде трак болады жігіттер. Ағайындарымыз көп қой? Көп қой? Кеттік жігіттер, изи. Давайте, 30 лайк жігіттер, 27, кеттік. До конца, лума одан кестеріне лайк сұрамайма жігіттер. Жоқ. Серьезно. 27 ма, соны 30 лайк лайк, и до конца лума демалмай. 4 матчты тоқтатпай матч жібереміз, е? Кеттік пе? 28. Душина жігіттер, давайте. Да, игрок деген жігіттер ағып атыпты.
Ебать, 32 болып кетті жігіттер. 33 лайк сұрамаймын десе, иә, молодец жігіттер, қадыршы. Это, бірлік қоян ау, иә? 30 десе, 30 болып кетті ғой. Да, спокойно, ебать. Ну, нормально шығар, иә? Ебать, 35 лайк. Қойыңызшы жігіттер, өйтіп қуанта бермеңіз жігіттер. Ну, аз ашамын. 36, ебать. Мен 30 дедім ғой жігіттер, өтіп бара жатыр. 38 ба? Қой жігіттер, қойың, сәл қайтыңыз жігіттер, 39 болып кетті. Мен 30 лайк сұрадым деп, бұғана. Жетеді жігіттер, ой, 40 болып кетті. Лайк пен ұрып жатсыздар ғой жігіттер. Соответственно, рахмет, ереке. Четкий посыл от тут стрим. Газ жігіттер. Чуть-чуть, так? Қазір ашып жіберемін, и до конца жігіттер болмаған. Одан кейін лайк сұрамаймын. От дұрыс 30 лайк төбем, 41 қыл жіберіңдер. Лайкты қайтып алайық па? Ала беріңіз жігіттер. Маған от душинан қолдайтын балалар бар өзі. Қарымпақ десе, айыр жүретін бар ғой. Сол жерде сразу келеді, қарымпастан десе. Қазір жігіттер. Үлгерген жігіттер. Қазір матч ашылады сразу. Бір лайк мені Абдулша, Елубай, Темуратов, Гадин. Типа көзімес. Ну, актив көп біздердің бала. Актив жоқ, актив көп дейді. Балалардың бәрі осы жерде ғой. Қазір жігіттер. Секунда. Әрі келді отқа. Ну, 30 лайк сұрайым. 41 қыл лайкны ұрып тастады олар. Го, там. Сатылай, қандай iPhone. iPhone емес жігіттер. Разрешение өзгеріп көптің тек компьютер ғой. Let's go. 44 па? Рахмет жігіттер. Абдулша. 50 қыласыздар ма? 45. Тоқтап тұрайын. 50 қылайын деп тұр ғой біздердің балалар. Ну, серьезно жігіттер, лайк сұрамаймын мұны. Брат, блоктан аш, группадан зор ретке. Жігіттер, рек это результат жоқ, я басқа жоқ, но это менімен қарпақша сөйлеп, группаға өзбекше жазып қойғанда мен нервім шығып кетті оған. Азизбек, сенгенге ондай емес, еще модер сенде екен ғой, еще ебать. Өз 3-4 адамда бар. Группаға өзбекше жазып қойыпты, бірақ. И чатына менімен сөйлескен историясына қарасам, до конца баяғыдан бері менімен қарпақша сөйлескен. Нерв шығып кетті. Если блог это пацан. Ну да. Да, лайк, подписка жігіттер. Подписка алсаудан ұмытпаймыз, ә? Кеттік па, 50-ге қыласыздар ма? Так, жігіттер. Сатыла, компьютер. Да, компьютер компьютер. Тек бүгінге деген ма это? Let's go. Кеттік. Жігіттер, таймыз ғой оны, иә? Актив бар кезде балалар күттік қоймақ. Ну, актив болмақ. Жігіттер, актив болсын. Күттірмеймін. Ну, рахмет, жігіттер. Жігіттер, гүмбірлет жіберейік па? 25 адам отырмыз ғой? Бір жарып пысайық па? Қарымпастан үшін жігіттер. Бір жарып жіберейік па? Қазір мен сіздерге бір жаңалық айтып қоямын, жігіттер. Егер осы жерде болса, мен сіздерге жаңалық айтамын.
Давайте оған де лайклар көмірет қояш жігіттер. Иә? 50 қылып тұрыңлар жігіттер, от душиннан, иә? Подождите. Чуть-чуть. Көрейік қане қазір осы жерде. Сіздер барлығыңыз осы жерде жиналып тұрсыздар ғой? Иә, осы жерде бір секунд. Кеттік матчқа жігіттер, Андушиннан. Эрангел матч. Да. Мен орындаман. Ал сіздерді орындарыңызға келуіңізді күтіп қаламын. Так, мынандай. 509, 67, 69. Давайте кеттік. 509, 67, 69. Мына, мен өзім берді қолым керек қой. Так. Бірінші матч. Душе жігіттер, басқаларың үшін, лайк басқаларың үшін. Ето енді тек тындырмасын матч ойнайық. Эрангел, әйде. Үйде ұмытып қалдым айдың. 509, 67. Басым көз. Шайықтан айту керек еді, ебай, ескерттіңіз керек еді. Мына яқшы уақыт бар ғой. Ойбай, менде жаңалық көп. Осынша ескертіп тұрыңдар, ә? Жігіттер, телеграмда ондай конкурс болып тұрыпты. Өзіміздің балалардан. Короче, қандай конкурс деймін ба? Попа тастайды. Популярность қой, попа деген қысқартып айтылып жігіттер. Но сол аптелік рейтингіне кіре алсаңыздар, шайық деген жоғарғы конкурс попа деп тастап қоямын қазір, жігіттер. Это стрим берген уақытта. Көресіздер, сол аптелік рейтингіне кіре алсаңыздар, топ 1-ге 2000 өтсе, топ 2-ге 1,5 мың, топ 3-ге 1000 өтсе жігіттер. Мына жаңалықтар жігіттер, олар стримде емес, ешқайсысы. Айтайын десем, стримде емес қой? Істейін енді. Так. Так. Let's go, жігіттер, ID-ларын барлығын тастадым. Кеттік матчқа. Ашпай тұрып, айтың екінші матчын. Давай, айтамын жігіттер. Оған деген қанықлар көп. Үшкі аз қалды. 30-ақ подписчик қалды. Ебать, сондай ма не? Үшкіға 30-ақ подписчик қалды ма? 30 подписчик болса жігіттер, сразу 50 мың сом ортақ бөліп кетеді жігіттер. Ну, серьезно айтамын. Сразу жігіттер. Давайте, сол үшін каналға қызығуды ұмытпаңдар, ә? Білмеймін, братан, бүгін или ертең программа. Ана прогрессия деген жер болу керек. Толығырақ мютсе салу керек. Осыға жаңа кешегі подписчик қалды еді ғой. Ава, жігіттер, это барлық ағайларымыз бір-бірін тарқатып отыр ғой стримда. Не? Бүгін болды қалды. Қинау, мыналар подпискаласып қойса. Подпискаласып. Баллер, қалай үйісі. Мен баллер, бішіңсі. Че там? Баллер, это продолжам ғой. Найватсам. Ну, ешкім шақырмай жекті. 509, 67.
99 ба? Дұрыс жаздым ба? Давайте. Let's go. 8 кеттік жігіттер. Мен что-то история қойып барама. Ой, Адылша, жігіттер, сондай ссылкалар қойып барсаңыздар, вообще жарып жіберетін бар ба? Это өзіңіздің ойларыңызды салып барыңызшы. Это мен де салып жіберейін, иә? Инстаграм, тикток, барлық жағынан. Матчқа кетейік. Так, 52 игрок. Мынау бізде 5 минут 6 минут уақыт бар. Или смело. Игрокларымыз смело кіре алады. Асығыспен кіріп жатқаны 55. Ну, поддержка берейін бе балаларға? Мына, давайте кірің. Дәлназақан кіре ба. Фурхан, Ватан кір. Евзат кір. Перфект кір. Адмирал. Это контактың бәрі айтып. Прокунитлар. Хабар барлар бар, хабар жоқлар бар дегенде. Кіре берем жігіттер. Мен друзьямды айтамын. Ну, давайте. Так. Так. Let's go. Так,
이거 아가 кейінгі картаны Мирамар. Лучше Мирамарға сағындық. Да, Мирамар сағындық па жігіттер? Жігіттер, давайте кіреміз жігіттер. Ой, мен де сағындым жігіттер. Let's go, let's go. 79 игрок жігіттер. Ну, давайте. Let's go. 78. No, смело. Үшкаға отыздан қалыптың. Да, басу керек жігіттер. Давайте. Ну, Асия жігіттер. Призовый қойып, но это турнирге таярлық. Білесіздер ғой, турнир вообще так. Алдыңғы турнирден күшті болса күшті болады. Но ешқайсы жағынан слабый болмайды. Так, у меня Инстаграма. Так, ваши лоббида лаптодан зонаға. Бұл плентасы жіберіш. Наза деген шығарып тұрса команданы. Естейсіздер? Сол. Яша. Өзің өмір бар. Білмеймін ғой. Қақта ол сен оны. Братан, сен орның бар ма? Братан? Братан, сен орның бар ма? Так. Сөгіс атқан шығаны еді. Чатына кіруге қорқам оғана болардың. Шарап, киіп деп, Жага, это бұл жерде балалар бар, не істейсің? Ойбай, Ділназ ахан. Орын берші. Так. Let's go. Так. Жігіттер, кірік. Это жігіттер түсінбей мен. Кім түсініп атыр, Арк деп букет. Кім бар? Кім бар? Кім жоқ? Братан, жоқ қой? Давайте кірік қане. ID пароль біле алмай атқалар жете. Бірінші матч, Эрангел, 509-67-99, пароль бар, старт, 22:02. Уже 1 минут қалды жете. Давайте үлгереміз тек. Үлгеру керек. Давайте. Беда тұрсын. Жігіттер, кеттік 85 игрок. Давайте. Бүгін патша қызғын болады. Душинан. Себебі балалар қолдап отырыпты, лайкларды гүмбірлетіп отырыпты бүгін балалар. Кірген балалар 5 лайктан лақтырып отыр ғой. Май лайк керек па? Давайте, это ойынды қызып, біздерден лайк деп жігіттер, Давайте. Бұл жағы бізден. Так. Так. Гиро. Ауыз, Дестини. Кіре қойыңдар жігіттер. Ну, это туризмді қабылдамайды. Туризм без проблем қабылдаймыз жігіттер. Давайте, андай.
популярностьна 20-ға кіріңдер, топ 20-ға жетіңдер. Мен как друзья қабылдаймын жігіттер. Популярностьқа. Ассалаумағалейкум, ребят, Демир Оралбаев. Что там? Алейкум ассалам. Енді кешегіден қабылдап келдім жігіттер. Но это енді босап бермей, это қараңыз жігіттер. 2 күннен артық кірмей қалған адам жоқ. Мен оларды өшірейін десем. 2 күннен артық кірмей қалған адам бар ма жігіттер? 20 сағат. Асып кетсе 20 сағат шығар. Ну, барлығы ойында жігіттер, қараң. 20 сағаттан ар жағы жоқ ол ма кірмей жүрген. Барлығы жігіттер. 21 сағат бар екен. Бір күн бар екен. Енді 24 сағат қой ғой. 2 күннен ар жағы жоқ. Мен 2 күннен ар жағына кетіп қалса ол ма өшіріп тастап отырған. Себебі конкуренция көп тастап жатыр. Тастамасам болмайды ғой. Қабылдамасам 2 күн бар екен, жігіттер, көрдіңдер ғой? Бірінші марта 2 күн тауып алдым ішінен. 2 күн кірмей қалған. Let's go. Есік кіре алмай қаласыздар ғой. Давайте кірейік жігіттер. Қалдың қазір. Ілхам ап қойдың ал. 95. Давайте, go! Ешкімді кек қыла алмаймын. Уақыт жігіттер таусылды ау. Ешкімді кек қылмай. Олам сөйле адам ғой. Олам құран ойнаймын деп, балаларды қолдаймын деп, өзімнің ойынымды көрейін деп, барлығы кіріп отырып талап жігіттер. Болмайды ғой. Let's go, let's go, let's go. Давайте лайк басып отырамыз жігіттер. Қолдап отырамыз. Кет. Вот эту слот командада бола береді. Ну, ләз жоқ жігіттер. 97 игрок. Уақыттан өтіп кетті, ебай. Сосын 100 лайк кеттік матчқа. Түрегелер кірді, кеттік. 99. Ну, давайте. 100-де кеттік. Брат, слот тұрып алды. Енді жігіттер ертерек айтпасам. Несін енді? Кейінгі ойынға кірім. Удачи жеге. Не, кіре алмай қалсаңыздар, осындай үміт. Давайте жігіттер басыңдар. Ну, мына жақта мен көріп қолдап отырамын деп. Өтірік болсам айтып қоймайсыздар ма, еба, жігіттер. Болмайды ғой? Менің толық жігіттер үлгере алмай қалдыр. Удачи етіп кетіп отырып қой, жігіттер, давайте. Олақ, біреулеріңізді. Жігіттер, жігіттер, тұрғыз көрейін. Бастың ғой стартты. Екінші аккаунтыма не братым, қағазды сколько и аккаунт тұр одан кейін. Мысалы, аккаунт ашып тұр. Так, жігіттер. Так, жігіттер, это мен жангемді көрсетамын дейді ғой. Бірдат қылса. Давайте мен 1000 лайк болса жігіттер, от души. Но әзірде это болғаны лестница, это как өсу процесін болды жігіттер, хаммезат. Сол үшін Сен көбейді ғой, сіздер әзірден қолдап отырсаңыздар. Сіздер это бір лайкыңыз, жігіттер, анық айтамын, бір лайкыңыз тағы бір 5 ағайынымызға жетіп барған себеп шығады расы жігіттер ютубта. Билайнды мынандай адамға тарқатсаң бақыт береке алып келеді, мегабайт алып келеді дегендей болды ғой жігіттер. Ну, бірақ жігіттер ютуб көрсетсін осылай. Қапылғанда 5 адамға ірекке шығарады. Так. Серьезно, там сейчас хорошо, лайк басудан ұмытпаңдар. Қыздан сасып кетіп болмаса жігіттер. Айта алмай отырмын ғой. Үміт бар шеге. Ал, жайғасайық.
Так нужно. Ну, класс. Ага. Что там, что там? Сейчас. Гейм. Давайте. Нет, тем игрока, ног. Так, я сказал.
Как? Мен Стракка, сен тастап кеттің қақа бөтелі кіргізген Стракка. Да, жетер екінші карта. Да, сізді қазір соған. Да, Ерангелден тазасын болсақ, өтініш болды, болсам жетер. Ну, это мен полностью жирасын. Давайте кетіп бірақ. Мен КК Стракка сеніп отыр, тастап кеттім. Крис алып қойып отыр ғой мынау. Ебать. Бас. Мынау нағыз ба деймін. Ебать, да. Жетер, давайте. Кімді көреміз? Let's go. Бразерс, Hero, Ninja рөлерде. Так, ал қарсыластары ешкім жоқ, чисто ғой. Let's go. Кет, кейінгі. Кімдер бар? Сары бар. One like close. Сары бар. Ну, давайте, Жора, родной, кеттік. Let's go. Да? Олмай, кімдер? Олмай, басқаларды көрсетіп кетті. Мынау нағыз ғой. Да, жетер көрсетіп кеткен ғой. Нағыз екен. Именно, күтесің контракт болсын. Да, жетер. Өзбеклерде кіріп отырды, давайте это чеченлерін кіріп отырды. Это рейтсик па жетер? Сізді тайыңыздар ма? Ну, басқа жақтың елуқлардан көреді жетер. Ну, ойларыңызда өсті ме, өспеді ме, анау қалай өзіңіз салысып көресіз. Қайсы елдікін көреміз жетер? Қайсы елдің группаларын көреміз? Бар болсаңыздар, сразу рейд қылып. Пракка, давайте кет, давайте қырыламыз деп жетер. Сразу, мен өзім сілердің жетер. Поддержкаңызға сеніп, ұлыма ешқайсыңыздар. Қарызбақ деген затты жерге қаратпайма жетер көрімесе. Но, мына жерде Бека, и жеті нок. Мортиді нок, Редді нок. Ред. 85 команда жақсы ойнап отырды деген ғой, перфект. Так. Ред. Go, рейд қыламыз жетер. Пазылбек. Пазылбек көрсеме жетер. Перфект. Но, 15-ші команда қазірде. Бір үзбесі минус болуда. Ақыры еуро қайда бұлармы? 95 тұрып атып па. Так, бұл жақта Циза. Не істейді екен? Сеза, Лиза. Зеро. Страх, Hero, шахла, ну, Зеро, да? Выбивай. О, давай.
Ебать, житер. Немалар кеп қала берді ғой. Ойбай. Бүгін стрим от болып тұрған кезде мен шалатушылар көп болып кетіп жігіттер. Мына нинжа зеро. Мына файт көреміз қазір. Нинжа фанатлар бар ма? Контонит жігіттер. ККС фанатлар бар ма? ККС это Каркалпа Кингстар. Что там? Алдында сені büyük işler күтіп жатыр. Как нот крушер да бар. Let's go. Цеза. Жақын жерде Цеза бар деді жігіттер. Кім таниды Цезаны? Кім ол жігіттер мынау? Цезаны кім таниды жігіттер? Это Цезаны ұнайды ма? Кім ол мынау? Жақтан келіп қалған? Ойбай. Короче, сейчас спеть. Это жмяврич команда арса. Фу, езде. Цеза командасына. Кетті. Вот Цеза. Нок. Фазбек. Қайда Фазбек? Көрем шектер Фазбек. Кеше супер пумпер ойындар көрсетті. Что там? Цеза. Маха. Так, кімде бар ойын? Левер, аха, General, Санта. Ат деген команда келіп қалған ғой. Кім ол? Өзбек емес па?
Локи. Давайте. От души на життя. Давайте лайклар 80 қылып тастаймыз. Бір момент шаршамай құлап қалмай қалады. Яғал, жігіттер, таңға дейін ойнаймыз. Құдай қаласа, иә жігіттер? Это кеше ойнадық па? Қазір кіріспей кете алмайды ғой жігіттер. Бастыдан лайктар болса, дальше қызығы давам етеді, иә? Что там, лолим ма? Лолим, давайте. Nexus. Жама қарса. Дроп бар деп қойдым деді. Давай. Алло. Ау? Мико жоғады? Аз келеді. Қазір келеді бұрын. Езіп көрсеш. Кетіп тұра. Таңға дейін, да? Таңға дейін жігіттер, давайте. Апачи бар ма, да? Прекрасно. Команда құтырды бар ғой. Дехон, Ред, Чечен, Карло, еба айыр жүрді бар ғой. Төрт команда, 12 игрок. Карло, 7, Дехон, Ред, Жама, Чечен. Крош. Карло, давайте, файт көрсет. Друзья, много по-отыр, тоңғайып отыр ғой, Дехон, Ред. Чечен ғана тұр екен жігіттер. Жақа. Кімсең, Тема Пантерске қарсы. Почти 95 регион десек те болады бұл команда. 95 регионный группалары тез ақ. Және Димак жағдайында көріп тұрмыз. Скилл, Лоли, хорошо успеть. Ойлар жақсы тұрақсайды. Тез ақ 4 килл. Команда есімді 7, 9, 4, 6, 10. Неше килл? 26 килл. Еба. Айыр жерларға. Әзірде 2 сола, 1 full squad. Яғни Тема Пантерстың ұтымалығы неше процент болып тұр жігіттер. Full түрі. И одан бөлек 2 сола игрок бар. Ну, Масен, ККС Ninja'да ойнап кетуі мүмкін. ККС Ninja танымалы бар ма жігіттер?
Так, одан кейін жігіттер бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі үлес бізде. Одан кейін Prime Plus бар жігіттер бізде ең сіздерге выгодно, ең қолайы. Так, Prime Plus қалай жігіттер? Ну, 79 миллионға 667 сұрады түседі. Бірақ аккаунт арқылы. Ну, аккаунт арқылы это жігіттер ешкім жоқ ортада. Ну, өзім сіздер үшін ең жақсы варианттарды. Ну, 8 өтсе күніне беріп тұрады. Ну, сол күніне 11 өтсе де беріп тұруға болады. Бұл кезде 720 өтсе сұрасы 90 мың сомға 30 күн давамында 11 өтседен беріп тұрады сіздерге. Ну, Prime Plus. Сразу хабарласа берсеңіз болады жігіттер. Телеграм канал и телеграм группа білесіздер ба? Мынай. ККС Ninja біздерге ойын көрсетеді. Ойын көрсетті. Ассалаумалейкум болды. Скилл, Локи. Мен Лоли деп отырған итім мүмкін ме? Скилл, Лоли, короче, успейте Цеза. Мы командасы жинап кетіп тұр, молодец. Жігіттер, Team of Hunters тоқтата алатындар бар ма? Что там, жігіттер? Team of Hunters 14, 20, 24, как 14? 28 скилл ма? Ебать, молодец. Скилл, Локи, короче, успеть Цеза. 28 килл. Нот Крушер, Дес Хера, Бразерс, Нинджа. 2 килл Тобек, Тобиштеуса, Фазбек, Шымбай, Алишер, Сарьяр. 6 килл. Но жігіттер, кейінгі ойынға мен призовой қой жақпан жігіттер. Что там? Бірақ қызық призовой жігіттер. Ойында қыздыру үшін аталған призовой бол. Нормальный сумма жігіттер. Нормальный крупный сумма қой жақпан. Таймыз ба? Давайте қолап кетем жігіттер. Ойын қызады қазір. Давайте 100 лайк қылып тастайық жігіттер. Ну, нормальный призовой, это крупный. 100 лайк қой жігіттер, 100 қылып жіберейік. Яхонред, Джаман Чичан, Карло, 7. Но, 4-ші орында 95 регион. 7-8 кило. Ну, нормальный сынақ болады қазір жігіттер. Нормальный тест болады қазір. Балаларымызға да. Гени, Құрбек, Нексус, Жандар. 2 кило. Топ 6-да One Way Close, Exostar, Сарвар. 4 кило. Топ 6-да топ 7 болса, Крейн Пенсил, Шадау, Антер Топ, Тимка. 1 кило. Драгон, Санта, Левер, Сиджин, Генерал 0. Лиза, Баука, Морти, Перфекто. И топ 10-да Капитан, Каргопак, Нутус, Драгон 0. Страх, Атаман, Факар Геймс, Эксперт. 7 килл. Олигарх, Самурай, Балер, Зико. 6 килл. Ислам, Дада, Кетти, Драгон. Неге жігіттер? Оқуат сіздерге результаттарды өсіп аттап, сотта көрдіңіз керек па? Шахло, Азизбек, Зеро, Страх. 4 килл. КР, Каргопак, это 0. Молодец. 5 килл. Рокки Мек, Айфарикті ойын ашып кетті. 10 килл. Тандем. Комерал, не па? СМС Веган, шул команда. Ну, басқа 4 килл емес, бұл қоңырақтың емасы 0 килл. Ред Мико, Асбека, Мико, Монак 0 килл. Руслан, Райзен, Шок, Кинг, топ 18-де 3 килл. Эро XXLE. Атабек, Анвар, Асылбек, Изи. Қысқа айтқанда Изи командасы. Всех, Фурхан, Джага, Бека. 4 килл. Сигма, Бека, Муса, Жандарбек, 1 килл. Блинт, Неутем, Зон, Скилл, 0 килл. X. Всех, X, Пират, Паки, Барнес, Джама, 1 килл. Ну, жігіттер, қазір барлығымыз күтіп қаламан, бір айта жақпан жігіттер. Четкий зат айтаман, ерте бердімұрат, алло. Что там? Фазылбек, Алишар, Шариар, Шымбай. Да, қолағызар Шариат, Таңызбекенс. Олардың побещ салды. Побещем нормальный. Мұхтаров, Назахантер. Бот нахуй. 1 килл. Бот. Номер Гара, Мастер, Паркинтов, 0 килл. Ага, скилл. Z1, Локи, хорошо спит, там дать Захар Упак. 28 килмен топ 1. Молодец, жігіттерімізге. Ну, қазір топ 1 алған командына шақтап нету беден атқарат қалай жақсы ба. Шүкір жақсы жігіттер. Баршаға ассалаумалейкум. Мен деп отқан. Мен танитыларым бар, танымайтыларым баршылық. Жігіттер, қош келіпсіздер. Это мен комментатормын. Сіздер Қарпақ киберспорт, но бірге, олармен бірге көтеруіміз үшін. Қарпақ да киберспортты шығару үшін жігіттер бірге атқысамыз. Қазір Локи ең көп килл қылған игрок. Team of Hunters 9 килл. Скилл ең жақсы игрок. Ол да Team of Hunters. Тез Захаралпақ Team of Hunters ең алды игроктардың бірі. Но қандай танығайтын жігіттер бар ма дегенде, но это бұл да стример. Яғыр килл есі. Точкасын қойды. Соған бірбан алып жіберіңіз. Болды. Болды. Жақшы.
Жігіттер. Давайте, мен жігіттер топ бір алған команданы шақырамын, жігіттер, сөйлесеміз, давайте. Және топ ойнай ала ма? Және, ойбай, но және баспалды. Ойбай. Братан, салам алейкум. Баспалдым. Так. Мен қызық болады жігіттер қазіргі ойын. Че там, серьезно, сөйлесіп алайық. Сөйлесіп қазір сөйлесем жігіттер. Серьезно. Мына кешегі это топ бір тек ойынға кіргеннен кейін кеше бір матчта адам аз кіріп қалды. Тупеть етіп қалдық. Сол уақытта балалар ешқайда қарамай қызық емес болып 60 секіріп кірсем, это пәс көрдік сол ойында. Бірақ именно сол ойынға мен призовой қойған пешелі болсам. Олар да кеш білген екен. Мен себебі ешкімге айтпай, матч басылып кеткеннен айттым призовой. Так, осы матчқа 50 болсам қойылды деп айттым кеше жігіттер. Болды. Қазір жігіттер артынан сөйлесеміз. Қазіргі мәселені шешіп алайық. Ойбай. Сеза, бері келсей? Қалай енді? Ойбай. Салам алейкум жігіттер. Қалайсыздар ма? Осы тыңдап. Салам алейкум. Жақсы. Қалайсыздар ма? Басып алдым. Жігіттер. Сөйлке түсіп жіберейік. Ой, рахмет папаға. Адышы. Еба, папаям жіберу керек еді, Хахет, вот Сеза, ебать, телевизор. Kim bilir lan? Nerede sen? Сеза. Ебай, бірге. Ебай, топтар алған команда звезда. Это киіммен жатыр ғой. Сакен басып алдым. Салам алейкум. Бә. Ойбай. Ойбай, келе ойсыз. Потом, Какош. А? Какош емес? Ридва, что там? Солайсың? Че там? Қалайсың? Қалайсың ба? Не жатсың? Ойын көрсетті ма? Да, қайыр жердесіз? Өзіміздікі ма? Кешегісі келмес па? Так, короче. Че там, интрига болacak size? Жаңа команданы шақыршыш. Бар ма? Сауна. 8-лік 4-ні шақыршыш. Сіздерге тест болсын. 8 қойма тоқта. Именно жаңа состав қой. Ат самолетіне бармын. Ава. Нормальный балалар бар, сен мақсатым. Ой. Адам өзі ғой сөйлесіп жатқан, оны не қыласың ол? 80 лайк па? Жігіттер, давайте 100. Изи ғой жігіттер, 100 қазір. Жігіттер, призовый болады. Нормальный призовый болады. Кета, жігіттер, 100 қыл жіберек лайклар саны. 80 ғой, изи ғой сіздерде. Қарылпақстан ашын, давайте кета жігіттер. Қазір призовойдың көкесі болады жігіттер. Қызық болады ойын, вообще так. Қырғын болады. Так, ойынды көреміз қазір. Конкретно это раз болды ма жаңа жағдайда? Иә. Что там? Бар ма? Иә. Бар ма? Қолыңнан бір шектен алған жері. Бар ма? Кімлер кім? Ридва? Бар ғой. Айтам ма? Готова? Ладно, готов болсаң. Сіз готов болсаң. Вообще-то сіз лечение алатырсыз. Ты готов. Так. Алло. Ойбай. Салам алейкум. Алейкум салам. Салам алейкум. Салам. Қайдан біле түркеп қалды ма деп? Түркеп қалды ма деп? Біздерде состав жоқ. Сөйтіп мен неғып беттен 1-2 жора баланы шақырып едім. Шақыра бер. Давайте. Че там? Жаңа матч қалай болды сізде? Қазір, бля, просто адам табылмады расында. Адам жоқ па? Барлық кірісе ма? Шей капаться, на микрофон капаться. Қорқып ойнайды.
Чат, жігіттер, естіңдер ғой, а? Ава. Так, давайте енді қызық болады онда ойын сіздерге тест. Тек сіздер именно қазір кейінгі матчта топ айналып алсаңдар именно сіздерге 100 мың сом. Біздерге ма? Тек сіздерге 100 мың сом болған. Тек сіздер алсаңыздар болған. Топ бір алсақ. Топ бір алсаңыздар именно ұстастап береді. Жаңа ұстастап дейсіз ба топ ойналған? Bir adam var. Қайсы жаңа составпен ойнадың ба? Еще бір адам бар, аз онда шақырайын. Қайсы жаңа составпен топ ойнай алып беріңдер және. Именно сіздерге 100 мың сом. Локи деген біреу бар еді еще. Чат естік қой, ә? Erengel oynayak onda. Erengel? Erengel болса Erengel. Aa. Сіздер ғой? Erengel ма? Кеттік. Yaxşı. Yaxşı. Кеттік. Аз қойып тұр енді. Кулак Сеза дейді өз бастан да. Қабыл алыңдар. Да. Не күлсе ол бәрі, бәрі. Лүтба, нормально сөйлей бер. Ойбай, мен айтпадым ғой, мыналар айтып тұр ғой, жігіттер. Мен айтпадым ғой. Маған айтады ғой. Жігіттер, мен айтпадым ғой, мыналар айтып тұрыпты. Давайте, топ бір мыналарға бермеңдер. Менің жазығым бар. Қалай жаққа біздер бәрі онда. Ойбай. Мыналар айтқан айттым ғой. Да. Жігіттер, сәрге поддержка беремін. Бермеудің ләжін қаламын. Так. Сковоркулы шат бетті. Бәріне жап көресерен. Просто қызық болсын дедік та, қызық болсын дедік. Ава. Қызық болсын деп сковородка болған. Сол қызық болсын деп қазір именно осылар үшін призовай. Давайте кеттік онда жаңа именно сіздерді жайластырамын бірінші Ну, көп. қылып сковородка ұрсаң басқаша болатын еді да. Бір адам барғаннан кейін. Онда сіздер өзің и кросс-шоу бар, иә? Кросс-шоу друзья тастадым. Менде друзья ол шығар. Қазір мен босатамын. Скилл бар. Сіздерді жайластырамын бірінші. Неше слотта тұрасыздар? Сіздер жайғасып келген. 20-ға қоя бір. Вот, 20-ға. 20-ға бас. Так. Как-то это, я буду зону тоже думать. Сковородканы өкпелей жүрмей-ақ қойсын дағы. Да, я. Бұлай дейсің Жаман ниет емес. Так, жігіттер, естіңдер ғой. Именно жаңа команда топ ойналған. Именно міне алдымызда. Так, сіздерді ойнап білмейді дейді. И потом именно осылар үшін жігіттер призывай. Алдынан сондай қызық болып еді. Қазір әм көрейік қане. Бірақ алдын команда епілеп еді, 95 білесіз ғой. 95 алып кетті бірақ жүзіміз. 95 леш. Алды, кешегі де. Сен ойнайды да олар. О, турнир болған. Ойна, қалегіңіз Поки қалың. баса береміз. Қалегіңіз, енді поки баспайсыздар ғой. Жақсы ойнайды бірақ. Енді баспайсыздар ғой. Біргеңіз қалың енді. Сразу тастап. Қазір мұн ұрзағын. Не, болды. Хорошо, уже бар екен, ұрзағын. Скилл жібердім. Локи, жібердім. Alo, şahs Loki. Kabul etsenize, isteği. Айтшы, жаңа түсіндіріп призор қойылып деп Sonra direkt тағы білмей қалып деп отыр. çekecekmiş oraya. Тек сіздерге болған. Так, скилл. Çıkayım mı? Yok, Okey. isteği katmış sana. İsteği kabul et. Оригинал түркі екен ғой. Давай. Кеттік ал жігіттер. Қаршыға алмай қалды. Давай, дальше барыңызға ал. Қазір шақырып сіздер жайластырып кетемін онда. Хорошо, спит, Локи, скилл. Жігіттер, кеттік қой, ә? Да, жігіттер, қызық болсын деп құлақ кеткен шығар. Мынау, это, өзіңіздің балалар, любой время, біреу бір жерде болып кеткен болса, мен өзім сізге жауап бере аламын. Жақсы мәністе ғой, жігіттер. Поддержка бере аламын деген. Именно жаңа команданы тоқтата аласыздар ма, жігіттер? Мен сіздерге сенемін, топ бір беріп жібермейтін шығарсыздар, ә? 28 киломенен почти картаның жартысына жақын чисто смело алып кетті. Ну, давайте это тест бұларға. Так, именно осы команда топ айналып кетсе, мен өзім жайластым. Именно сол командына 20 слотқа отырамыз қазір деді. Ну, давайте отырсаңыз отырсын. Мен соларды қазір жігіттер. Мен орынларына жайғастырамын. Сеза, не, жігіттер, именно осы команда Сеза, 20 слотта тұрады. Сеза, Хорошо, Спид, Локи,
түріктен игрок бар екен жігіттер ішінде еще. Мен 100 мың сом мында осы матчқа қойдым жігіттер. Кет. Хорошо, спид, скилл. Так, қандай? Кеттік қой жігіттер, айырамыз ғой. Демейтін шығарсақ. Давайте full это жабылың. Олар төртеу ғана ғой. Сіздер қаншасыздар? Сіздер біртулайсыздар. Тоқтап тұрыңыз жігіттер. Мында 20 слотта жігіттер, именно осылар. Көрдіңдер ғой? Давайте кеттік. 554, 76, 34. Тек осылар үшін 100 мың сом, егер топ айналып кетсе жігіттер. Let's go. Қабылдай ма жігіттер қазір? Сені анық көріп аламын қазір, асықпа. Асықпай сенің адам тастап беремін қазір. 554, 76, 34. Так. Праг, екінші матч. Олар Эрангел ойнауын қаледі. Себебі Эрангелді тағы сол результатта тікілей ала ма? Көреміз. Именно топ 1. 554, 76, 34. Адушина жігіттер, ойын қызық болады ғой. Давайте это дәрежесі ойынның это прокламымыздың өзімізді киношылық дәрежесін көтерушін это сіздерден тек қана лайкпен ғана көтеріледі енді қалған жігіттер. Бірінші болып сол команданы жайластырдым жігіттер. Кеттік, міне, именно осы команда. Тек жабыламыз болды, білесіздер ғой. Адушина жігіттер, давайте кеттік. Өзіңізді көрсететін уақыт енді келді жігіттер. Не только олар, не только сіздерді көрсететін уақытыңыз сол. Ұтқан команда жігіттер, кіріса деп айта ма, өте ма, бүйте ма, зато топ ойнай алды ма, қалдегенін айтады жігіттер. Но олар да сөзіне жауап беретін жері келеді жігіттер. Сол үшін білгеніңізді айтың деп сөйлетімен. Топ ойнай алсаңыздар, құдай. Давайте кеттік жігіттер. Не дейткенде жігіттер? Сөйлеген сөзін жағасын жапсырастар жігіттер. Қызық болады сонда, Кеттік, 100 лайк жігіттер, изи, ойын қызық. Не, жігіттер, көрдіңдер ғой? 20 командада тез ақыралпақ, Локи, хорошо спид, скилл. Именно сол команда үшін 100 мың сом призовый. Чатта, жігіттер, чатқа түсіндіріп айтың, общий чатта. Цеза, Локи, хорошо спид, скилл. Именно сол команда чатқа бәріңіз бірігіп, давайте осыларды минус болсыр. Өзіміздің қарылпақ командасы ғой, жігіттер, но ішінде түріктің игроклар да бар, но это ешқандай нем жоқ. Просто так айтатынам. Мына жерде ZX Grace. Let's go, жігіттер. Стрим қарайман десеңіздер, мен сіздерге жігіттер инфо беріп тұрамын. Серьезно, қызық болсын ғой. Алдыңғы неде 95 регион ақылап кеткен еді, осылай 100 мың сразу тастап берген. Тастап берген олар ютуб салуын қалайды. Оларға андай юстейшні жақсылап кетіп тұрған екен, 1300 бұржат. Соны алып бердім. Ну, құны 100 мың сомнан көп қайта болғанaka. Әумет кеп қалды. Алды. Ну, осындай сухой келді. Сухой килл болды. Сухой результат көрсетті. Оларға әм тест қылдым. Давайте тап және осы матчта топ ойнай алып бере аласыздар ма дедім кейінгі матчта. Да деді. Ақылады. Ну, енді қазір және бір сынақ. Team of Hunters үшін жігіттер. Team of Hunters'ын тек бір ғана игрок бар. Сеза, это команда капитана. Но бірақ команда біз болған. Қазірде сухой қылып кетті. 28 килл. Но это тоқтатқалар үшін. Тоқтатқаларға адушқа рахмет деп айтамын жігіттер. Но қарылпақ үшін давайте өзіңіздің командаларыңызда тест қылып, өзіңіздің ауылыңызда тест қылып көрсеңіз болатын результаттарыңызды. Ойларыңызды қалай тоқтата аламыз ба деп. Қазірде тек 4 игрок топ ойнай алып кете алса. Ана легендарный команда деген титул бар ғой жігіттер өзіміздің. Но сондай титул почти. Ол факты ешкім бізге болып адам іздеп ойнаған көрмедім. Мен жаңағы каткада пас. Болды жігіттер, жаңағы каткада ешкім іздемеді дейді адам. Давайте. Енді ойын қызық болған қалай өтпен жігіттер. Ешкімге жаңа ойын жоқ. Это бізде де қарылпақты білесіздер ғой. Просто айтамын десе нагле айтады.
Оны өкпеміз шығып кетті, ұрма жігіттер. Басқаларға гәпіңіз болса, давайте іспен дәлдейміз. Let's go, жігіттер. Кет, давайте. Құлақ қылсаңыздар да болады, иманы 100 тигр жігіттер. Мұнда тұртты ғой? Мұнда. Цеза, Локи, хорошо, спид, скилл. Мен даусым барып тұрмады, оларға пикчер жүрген, әрек. Let's go, кеттік жігіттер. 82 игрок, уже. 7 минут уақыт бар, бірақ кіріп үлгере алмайпыз ғой жігіттер. Именно команда тоқтатылатын біздердің. Легенда юклабымыз қайда? Именно ана PUBG'де жақсы шыққан титул бар ғой, қазір легенда команда. Ну, әзірде біздерде басқаша жолма анықтаймыз. Ну, чаттың міне көкесі иті, жігіттер. Сани микрофон дауыс қайтып қосар микрофон. Жігіттер, что там, жігіттер? Цеза, Харлпак, Локи, Крошер, Спид, Скилл. Именно солар үшін призовой купон қойылды. Именно легендарный команда деген титул. Өзімізді Харлпақта десек те болады, иә? Именно солар 100 мың сом алып кетеді. Именно солар жігіттер ұтып кетсе 100 мың сом алып кетеді. Білгеніңізді қылыңыз жігіттер. Это тоқтатсаңыз болды оларда. Приз это 20 слотта тұрғаларды тоқтатқалар. 20 болды. Жігіттер, приз это 20 слоттағылар топ айналып кетсе, именно солар үшін береді 100 мың сом. Давайте тоқтатып тастаймыз соларға, бермейміз. Давайте кеттік жігіттер. Ну, открывение ғой жігіттер. Я? Именно. Неге өйтіппіз жігіттер? Себебі бұлар жаңағы матчта сухой 28-ге қойып кетті. Но давайте результат біздегі саған өтетін 100 мың сом ұтып алу деп оларға шарт қойдым. 20 слоттағы команда. 20 слоттағы команда жігіттер. Это лимит бар екен дауысқа. Үзіп қалдық тұр. И потом жігіттер, үш мағайын болсақ, тағы 20 мың сом призовый көлет жігіттер. Давайте начинаем. Бля, зіклеп келгенде азиклер алатын еді. Толпарда бермейтін еді. Кім азик ол жігіттер? Кім азик? Давайте 99 игрок жігіттер. Уже толды. Ханзо бля, басқа қойыч, Ханзо. Кеттік жігіттер, уақытынан бұрын толды. Что там, Цеза? Именно 100 мың сомда, именно 20 слоттағылар топ айналып кетсе, солар алады болғаны. Жігіттер, серьезно. Жаңағы, олар алдыңғы матчта топ айналып кетті. Давайте, лайклар саны жігіттер, 100 қол жіберек. 90 ғой? Лучше болады жігіттер, лучше это. Давайте, лайклар саны 90. Ну, стрим до утра болады жігіттер. Жауап, это до утра дегенім, как 4 мәрте прак болғаннан кейін, таусылғаннан кейін, уақыты бітеді ғой, уақыт таусылғаннан кейін, дәт болады. Так, вау режим болады жігіттер.
Давайте это әзірде лайктар саны 90 қылу керек. И одан кейін сәлем айтамыз басқа жақтарға. 90 ба? Құдай білсе. Четкий нормально кетіп баратырмыз ғой жігіттер. Öyleyse raid'de kılamız başka yerlerge. Ну, давайте келin bizlerмен ойнang, давайте тұрасыздар ма деген жағы. Қызық болады жігіттер. Давайте кеттік матч. Let's go. Барлығы жайлысы. 99 ба? Ну, нормально. 15 секунд ішінде мынандай болып рейда. Кеттік жігіттер. 92. Басладым ғой. Начинаем. Let's go. Уақытынан бұрмасанда, я? Артын, weekend. Мөбі сот 7-ші. Еді дегенде кейгеді бір. Жүйте. Жақтан кейгетін? Сөйті олам адам ғой. Давайте баршыға алмайды. Линга матчқа дейін. Көріскенше. Планға кіріп отыр ғой. План кіріп отыр. Енді жүйтер өтім. Уақыт тосып болды. Оны кейгі бар, оны неғамызбен. Мәселе егер урайды өткен болсаңыз, команда тұтып болмаса, но бәрібір да кіріп үлгере алмайды басқа команда алсаңыз. Себебі бізде адам бағып атып па. Көп. Именно осы команда үшін жектер. Себебі сухой топ-ойдан олып кетті. Призовойда тек жасырып қойған жектер үстінде қылып, но ең сұқылан мауретлерге беру үшін. Сон бір алған ең бір кайф етсінде бәй жектер. Ну, турниран бар жақында. Именно осы команда үшін жектер. Көрсетші. Онды жігіттер, еміна, мынандай қыламыз. Еркекше деп қойдық. Ну, жігіттер, қалегенше. Ну, алып кетсе, алып кете ме, алып кетпей ме, білмейміз. Ну, это мындай. Именно осы команда топ-ойда алып кетсе, именно осы команда үшін 100 мың сом жігіттер. Қызықлы дейін түріге. Олар шындай бір история болады. Так, обед баршыға. Так. Артур, weekend. Так. Let's go. Сосновка. Ешкім жоқ па? Но бар екен. Так, жігіттер барлығы мына скелл жалғыз. Так, 96. Лайк атыша 100 болсын жігіттер. Сонда басқа командаларда көрсетпейсің ба? Көрсетемін ғой, Артур. Өтегедім. Қазір жайласып болған жігіттер. Барлық жақларға кейінгі матч қашан бастаңат соларды ілдірмеймін ба?
Қадамай енді жетіп. Вай. Әмбесін алай берді деп. Так. Так, дауысым барып тұр ғой, нормально ма? Скилл. Так. Герой. Ред. Карта. 95 регион, ебать. Серьезно. Скилл. Серьезно. Локи. Просто спит. Гены. Еп, файт. Көкесі ғой мұнда. Қалай көрсетпейсің мұнда жерді? Ең алдысы. Ең қиын жолдардың бірі. Имында. Телефон. Ред. Минус. Хантерлер қазірде әмелдегі легенда команданы 95 регионда қазірде ойыннан шығарып жіберді. 4 килл. Минус алып қалуына жақын еді, бірақ но нормально. Аха, басқа жақтарды көрсеміз. Көріп тұрса ғой, жігіттер, это сосновка, тема Panthers. Екі жақтан осы жалсаңыздар болды. Это әзір легендарный команда деген бар ғой, PUBG-да. Это қаяқта жүргені көрінеді, народ. Бірақ мынандай анық көрінбейтін шығар, 20 команда, 22 команда, 81 игрок. Так. Так, здесь Shadow, бізге файт көрсет. Так, жага. Бұл бір сотта біздің дос балалар ойнап отыр еді. Соларды көрсетіп, артып өткен. Болды, солар айтыңызшы, кішкене қылсын. Сондай қылып, олар қоя бір-бірімізді. Давайте біз это, балалар ма, давайте. Жолдарыңызға айтыңыз, давайте мен мына жақта ойнап қойыңыз, давайте. Көріңіздер. Phoenix. Let's go. Шерзат, Shadow, Go, Ninjaga, вопрос. Рефлекс, White. Рефлекс, давайте, ойын көреміз сені. Ойбай. Ой, трава ведь, давайте, рефлекс. Еба. Нок. Ойбай, шаршап жүр ғой бұлар. Нок. Так. Әзізбек, рефлекс. Шерзат, Shadow, мына жақта сесіз болады. Жага, тағы және кім бар? Қызық жағдай. QR. Phoenix, QR, аха. Joker, QR, Страк, QR, мынандай, Trix. Бұл жақта мынандай, ойыншылы жеті. Барлықлары сен судың бойының алуда. Но Panthers болса сасынап кіде. Күтілген жағдай ба, туры ма жеті? Это жүзімсің жер жатқан жоқ па? Именно жаңа команда. Тема Panthers әсіресе састап түрде жазуда. Неге оларға именно жүзімсің қойылды жігіттер? Тек сол команда үшін. Қызық болсын деп жігіттер. Басым бола ма? Бір-біріне деген шабуыл дейтін сондай қызықтар бола ма? Сондай жігіттерді көрсету үшін жігіттер. Так. Тема Panthers. Тема Panthers. Алды матчы 28 минут топ айналып кетті. Ну, және бір мәрте топ айналыстыр ма деп жаңа сөйлесіп жігіттер. Сол. Білмегендер үшін инфо. И қалған командардан солар тоқтата ала ма көреміз. Давайте қалған 99 игрок кірді матчқа. И
95 игроктан соларды тоқтата ала ма? Көреміз. Райфлекс, Назбек, Сарвар, Сигма. Бұлбай, Райфлекс ноқ болуға жақын еді. Райфлекс көрсе көріңіз көресі олай еді, да? Керді. Шада. Гот. Готтан әрекет бар. Райфлекске деген әрекет. Тема Фантерс. Жүйті Тема Фантерс бұл. Сасмапкада желасқан. Let's go. Hareket Tema Fanters'te. Да, сейчас давайте кратко. Джокер уже Тема Фантерс сезона груди басады. Джокер осы несет. Тема Фантерс. Уже басылды. Уже так Тема Фантерстен бекіп кел. Міне ғой біздердің геройлар. Шутник Страх Джокер. Мұндағы Тема Фантерске прямо баратын командамыздың бірі. Фул минус. Бір ғана ноққылалды болады. Тема Фантерс жігіттер мұнда жаңағыдан осыдан өтіп составкадан кеткен команда. Және қарсылық көрсететін кім бар? Қазірде 14 команда қарай 2 игрокыңыз қалды, но командалық ойын бар матчта. Так. Эникс. Тактика Садар. Рефлекс. Шерзат и Шадар. Садар. Садар на играет. Кетті жетер, кетті, лайк басуды ұмытып, давайте жетер, не кетті. Let's go. Шерзат. Садар. Садар ойын, первый колпак это. Вот Тема Фантерс келді. Скилл. Хорошо спит. Локи. Скилл. Тема Фантерс. Починки келді. И сейчас год. Қандай жел асуда. Локи да.
Так, тема фантастика болса акция за мной. Красот битүүш, локи туат, скилл туат. Но, бомбар кем. Яникс. Ну, поденаза. Рефлекс. Сенен көзақ күтеміз, рефлекс. Бірден асылаз айтып кетсеңіз, рамылкен нәтиже бар жекер. Қазірде 31 игрок. Картамызда. Ну, жата Fire, КР, 13-37 да бар. СССР да бар. Көреміз. Аша берме. Оларда адам ғой сіздерде, неден оқысын жекер. Это лоудай амулициямен бірге қағылызы. Так. От души на житер. Лайк, житер. Не болды. Лайк басып кеттік кейін глачқа. Скел. Я бұл пантяш житер. Осы жерде. Қайта тоқтатамыз. Қолақ қыламыз сөйтілер житер. Жеті. Атаман, Лимбо, игрок, жеті. Постоянно зона, өздері игроклар. Өздерінің өзі. Салам алейкум, алейкум ассалам. Братан, сен ғой, кто там? Көрінбейсің ғой? Команда 29 игрок. Там. Не аласыз? Молай жинайтын прак болып атыпты. Басай. Да, жігер, молай жинайтын прак болып атыпты ғой. Изи ғой сілерден. Өзімізден қарылып бақтық ғой, бардыға. Ешқайсы жігер, кеп, олап кетпейді. Рефлектен, ойын. Ой, минус. Скел. Маған енді тасап қандай болды ғой. Наза. Назаға не қатсам? Скелдан 5, ладно, 4 и локер, и просто сейчас 307, 12. Ну, алдың ойына аса жақ. Тем болмай, Apple команда. Так. СССР. Чат, жасамам қауіптен. Брат, шыққаннан кейін қабыла жібер. Да, білемін. Атасты жүрдім. Қабылап қойып қоймыз енді, друзья. Я қабыладым ба. 100 лайк от души, житель. Давайте до конца басып тұрсақ. Енді. Рекке шықсын сіздердің ойнасы көрсін деймін, да, житель. Азанға дейін ойын болады, это оу режим болады. 4 матч или ойнақ, то әзірде 2-ші матч или 2 матч бар толығымен. Мүмкін 5, мүмкін 6, мүмкін 10 матч болар житель. Картамыз үлкен. 27 команда ұшар үлкен қылады. Үлкен қылады. 14 пилар FF командасынан. Выбай, шығарып еді. Қазір жектер. Ну, орнымызға қайтамыз. Лайк аз болатыпты деп, жектер ойынна ат жөрді. Так, жектер. Бір звон қылайық кетіппін, давайте. Заңыз тастап қойды жектер. Яқы болмаса, телеграммаға қарасаңыз болады, лайк басып қала. Инстаграмма, бұл жақтан жазып отырыпты жектер. Твиттер ма, ВК ма. Серьезно? Қыздан сасып кетеді десеп, асасыздар ау,
ФФ жауап тастайды қазір оларға. Да, көреміз, құдай қаласа. Мен мөңте тұтпа жігіттер. Ева, ФФ деген кім болды жігіттер? Мен вообще көрмеймін. Переключить матч жігіттер, переключить матч это. Ну, жалғасатын анық қой. Давайте опять көремесе. Ешқандай. Давайте. Көремесе. Так. Повадя алсаңдар, скриншот етіп жігіттер. FF, мында. Скилл, мына жақта. FF, басым тұтатыпты, молодец. Мында ғой файт. Файттың көкесі. Скилл. Уа, хорошо, спит, амде цеза. Минус жігіттер. Қандай минус, еба? Енді екі игроктан топ-1. Локи амде скилл. Ну, топ-1 алса, ну, это жігіттер. Үсі команда, тек үсі команда жүзін алып кетеді. Так, Локи амде скилл. Ну, барлық күшілі команда. Барлық күшілі игрок жігіттер. Ой. Темс благодарна. FF атаман, Лимба, фри игрок, амде жеті. Ұлымат алмайма жігіттер бар. Діназақан елі жатыпты. Так. SSR. Олар жақын жерде еді ғой. Ойбай. Қаш. Кім олар? Бро! Аха. Скилл, аха, кетті. Мұны жақта фре. Атама, Лимба, игрок, хамды жеті. Тоқтатуға анық әрекет етіп тұр. ФФ командасы. Жақсы ойнап отырды, жетті, молодец. Жопты сан жоқ, бірақ толығы менен басым өткізуге әрекет етіп тұрды. Так. Нок! Локи! Минус 60 команда. Ну, мүңді беріп қоймаймыз деп ойнап жатыр емес. Ну, это өзімізге тән, это не ғой? Достижение ғой. Атаман, Лимба, игрок жеті. Да, епледі. Ну, хақысы бар, мақтануға. Молодец. 4, 18 килл. Фри игрок, жеті, Лимба атама. Көреміз. 18 килл. Қазірде. Таза команда. Ну, жақсы күтіп аламыз. Бро, айттым саған жауап тастайды. Ну, жауап тастады, молодец. Ну, егер топ-1 алып кетсе, бұлардан күтіп аламыз. Но, топ-1 алып кеткенде жігіттер, нәм, сондай. Сухой алып кеткен, сондай. 20-дан көп килл-қылап, смело, қиналмай осындай жігіттер. Осындай не қалаларда, смело сөйлетеміз, давайте, е? Кейінгі матчта сол ойын тағы көрсете аламын. Тексеріп көреміз балаларға. От души рахмет, Тему Фантерс. Но жаман ойнамады, жақсы ойнады. Енді қалған игроклардың барлығы басым еткеннен кейін болмайды ғой. Аңсып болмайды жігіттер, дұрыс это ол жігіттер лишний сөздер кеткен болса, ол ойынды қыздыру үшін ішіміз айтпады. От души Цеза. Рахмет. Мен енді не қылады екен деп ақырына шекем қарап отырдым. Мына жерге дейін жетіп келіп еш жаққа қашпады я борлап жігіттер. Сіздер ортаңызға кіріп қатысты. Молодец. Цеза жоқ кетті өздер. Да. Көрдім. Осылай жігіттер қолдай беріңдер, қызық қой. Ертең деймін да жігіттер, но қалайда шеттен бір команда түсіп мақтанып кеп қалған жағдайда жүз жақтан басың деймін да, сондай кетсе жігіттер. Ешқайсысы команда, ешқайсы елдің дүрқар кеп біздердің ойындарымызда сөмірі қалмаған.
И сіздер де барып қиналмай топ-1'лерді алып кетпейсіздер, сондай басымен үйреніп. Любой турнирге барып. Біздің балалар пең алып жүріп кетіп отыр. Не көрдің? Неге? Мен де мүмкін енді басқа жоқ бар. Көрмедіңіз, мен жалып қалдым. Әзбек. Так, жаңа стрим жауып қалды жігіттер. Мен де хайран қалдым. Как ойын аты жіберді. Да. Жер жоқ па? Аха. Merci comeback. FF командасын шақырамын қазір жігіттер. Бұлардан тест қылып көреміз, қызық болсын. Егер топ-1 алып кетсе, шақырамын. Себебі киллді соқиып отқан солар. Күтеміз жігіттер. Камбек, сіздерге камбек қылып тастауға хақыңыз бар, сіздерде или хотя бы өзіңіздің аураңызда именно соларға руин қылуға хақыңыз бар. Таймасаңдар болады сіздер. Егер FF топ-1 алып кетсе. Олардан малдың кесуге. Ішкі болса ютубта боламай кесуге, да? 50 мың сом сразу бөледі жігіттер ютубта. Давайте кеттік, команда стримді сарқатайық жігіттер. Но әр 100 ағайын көбейгенімізде 50 мың сом бөледі. Ну, бірден қояқ, ассистен қоя берейік деген ғой жігіттер. Ассистен, ерукламыз жасайып сағымызға бе. И потом ойлар вообще так наступать на жеткен кезде ойнай қоямыз. Так, жігіттер, дайын боламыз кейінгі матчқа, Так, қазірде FF атама Ламбо игрок FF командасы болды. Жақсы жем, молодец. Аха. Мына серіктің конкурсын сіз анықтайсыз ба? Бірге анықтаймыз. Аккаунтта мен кіріп, мен көріп беретін шығармын ма жігіттер? Шефтің это конкурсты тастап қояйыншы, қандай еді конкурсындағы идея? Конкурс ID. Конкурс ID деп жігіттер жаққа тастап қойдым. Қателікке кіре алғандар қателікке Эрангел полный ма? Да, Эрангел полный ұқсайды. Конкурс ID жігіттер именно суда қателікке топ 3-ке кіре алсаңыздар, енді бас қойғандар бар ғой жігіттер. Қателікке кіре алсаңыздар. Но мен аламын ғой онка топылға. Вот тастала жігіттер, онка уже топ 3-тегі де уже онка бар ғой. Топ 1-ге 2000 өтсе, топ 2-ге 1,500, топ 3-ге 1000 өтсе жігіттер. Шайықтың конкурсы. Өзімізде ем шайық бар. Күле берейік басымызға кеп қыла жігіттер, басып кет. Free Rock FF командасы 0. 16-20 килл. Ну, жақсы. Тайым боламыз жігіттер. Ну, және қызық кейінгі матчтарға қызық болуға қарай кетемін жігіттер. Так.
Так, let's go. Zero. Ага, фри игрок. Фри игрок это... Кого это хорошо? Жеті. FF. Так, FF. FF'те FF бар қалай қарсы түсінбей отыр ғой. FF Барби 1200 бар. Лимба жеті бір игрок. И атама. FF толып кетті. Так, 25 килл. Ну, молодец. Енді Мерсиге қарсы. Аха. Мерсиді ойын көреміз. Выбивай. Так, 19. Енді басқа командадан жетер. Сухой көріп кет. 26 килл. 7-ден 2 килл. 3 игроктан 9. Лимбодан 5. Атаманнан 10 килл. Но команда есабында 26 килл. Айди қай қатты сезалды. Айди емон осы жерден. Бірінші айди осы жерден кіресер жетер. Себебі Лидеро ансат болатқан жоқ қазір жетер. И 301 Сайман, Пенсил, Мерси, Гафа. Ну, 5 килл. Топ 1-де команда болса 26 килл. Топ-1-ге алып кетті. Ну, басып өткізді, ешқандай қашпады. Ну, Барби, 201, Зеро, Шақла. Азылбек, Шымбай, Алишер, Шарият. Ну, 5 килл. Топ 4-те, топ 5-те, Како, Тимко, Ғазиз, Бақа. 0 килл. Бонус фонда Жандар, Бос, Акзестар. Топ 6-да 2 килл. Сардар, Бро, Донек, Тикаши, Донек. Ну, Бро командасы, пиар командасымен бірге топ 7. Ну, енді көріп команда. Ну, 5 килл. Гот, Назар Жага, Нұрқас, 0 килл, топ 9-да, Темон Пантерс, жақсы ойын көрсетті, Абдуша рахмет, Темон Пантерс командасына. 12 килл қайтпады. И Nexus, Monster, SSR, Guardian. Ну, и 3 килл, топ 11-де болса, Сарвар, Ғазизбек, Рафрекс, Сигма. 3 килл, Shadow, Вайдла, Шерзат, Трагол. 7 килл, топ 12-де, топ 13-де болса, Димон, Сенсей, Салават, Дем и Арман Бой 0 килл. Лиза, Тим, Балер, Астон, 4 килл. Стрикс, Джокер, Страх, Шотник, 2 килл. Хасин, Боксер, Рэмбо, Кайф, Варик, 4 килл. Пайп, Самурай, Фантом, Зейн, 3 килл, ну, жақсы. Ханзо, Клаус, Гара, Нурик. 5 килл, топ 19-да болса, Дракон, Джон, Мистер, Псех, 0 килл. Донатер, Санта, Сижн, Джениал, 0. Изя, Юрукланның топ 21, 3 килл. Харикен топ, Чечен, Ислам, Кетин, 0. И Абдулазиз, Райган, 0 килл. Карло, Ред, Леройс, Брок, 0 килл. Кингс, Рокки, Бигван, 1 килл. Ал бірінші орында болса, FF командасы, әзірде ең өзім жетер комментаторлық барысында, ол бірінші мәрте көп тұрған командам 26 килл мәрі. Қысы, атаман 10 килл. Ең көп килл, атаманның ең көп килл қалған игрок. FF игрок 10 килл. Игрок, ең жақсы игрок, Fire, бір игрок. Ең ақыры килл есі. Молодец. Это жігіттер азыр танысып көреміз сол командамен. И одан алдын. Давайте, бір жүгім алайық топтасаймыз, жігіттер. Кейінгі матчқа старт сразу, да? Уақыт созбаймыз. Бір жүгім алайық, жігіттер, ешқандай естіп тоқтатпаймыз, ja? Так, мына кешегі матчта жігіттер болмай. Аяқ астынан топ призовый беріп жібергеніміз. Так. Алло, ассалаумағалейкум. Ой, аласыздар ма? Қазір. Көріп келейін. Кім топ айдалған да ұмытып кеттіңіз же? Бір жүгім алайық, жігіттер, ешқандай емес. Так. Так, мынау жақта. Так. Так, Power Rangers. Так, спасибо. Что там? Микрофон жоқ па?
Mikrofon жоқ болса бермеймін ал призовойыңды. Мына айдиға салайын. Салмай ма есапта? Микрофон қос. Қаяқтан саласың онда? Так, қазір мен мынауды қойып жіберейінші. Так. Негіңді өзгертіп келдің бе мына жақтан бүгін? Так, кешегі матчта топыр МВП дедім. Микро аша алмаймын. Аша алмайтын болсаң, ол матчта ZX Trix это сен ойнаған екенсің, ойнақшы. Мен бірақ FX10 бұл жерде 9 килоған екен кешегі матчта. Ака? Мен сразу беретін едім. FX10 это 9 килл. Сөйтіп. Trix, ну это сен 4 килл ма. Ну MVP FX10. Маған FX10 алдыма келсең, мен сразу салып беремін. Беруім салмын, иә? От души, рахмет. FX10 келсең алдыма. Топ призовой иесіне барған жақсы маған жетер. Бір жылдан кейін келсем, мен беремін призовой. Что там, Сеза? Что там? Что там дейді. Және бола ма? Және? Және, М. как? Болады, ава? Иә, былайын жүре, олым бірақ Ойбасы. для біздің балаларда пин болмады бұл ма? Как? Сезон не болып қалды. Ойын болмай қалды ма сен? Жоқ, нормально бас болдым ба? Қазір көрсетеміз. Үшінші ойын көрсетесіз ғой, ә? От души, рахмет, Сеза. Стримнен қарап келді аналар, иә? Стримнен қарап келді аналар. Ава. Аселем барасың ба? Стримнен көрді ғой. Білдім ау осы. Бір майдана жетіп келді да, негенсен. Барып тұрып ізіңізден оқ атты ма, жерге дағы қоя. FF-тан біреу оғын бір азғантай бір тындырып атса екен, қасына келіп тұрып. Так, жігіттер, мен FF командасын тауып өттім жаңа иманда. FF командасы қаяқта еді? Маған FF командасы керек. FF командасы қаяқта? Топ ойналған команда қаяқта? Берсеші. Затты берейін ме? Энкес PUBG. Затты берейін. Затты берейін. Мен сразу тастап беремін. Любой затты. Зиктор қазір маша салып айтам ма? Нико?
Қазір жігіттер, мен FF командасы хақта салып бере ғой 360. Иә, салып бермеймін. Маған FX сон келсін. Кешегі. FX сон 9 кил ғой жаңа, мен стримде көрдім. 9 кил. FX сон 4 кил мен жігіттер. Ондай жалады не ғой, биш. FX сонның өзі келсін салып беремін. И призовой қоя жаққан жігіттер, маған FF командасын тауып беріңдер. Қаяқтың командасы сен көрейік, иә, қызық болсын. Маған друзья тосаң, FF. Міне, мынау біздің әке. Так, жігіттер, кто болсын, да, жігіттер. Бітіп қара атаман бір жетесек. Атаман деген кім? FF атаман ба? Болды. Так, қазір. Саған нетесек. Yok. Так, FF лимбо жігіттер мында. FF қайда? FF табылады ма? FF атаман. Лимбо қазір оны табылады. Болды, лимбо ке. Білеміз, пусть заявку принять. Ойбай, орысша ғана, Можно? Давай. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Салам алейкум жігіттер. Қалай амансыздар ма? Жылтап, қаяқтасыздар, қаяқтасыздар. Салам алейкум. Приба. Жақсы. Салам алейкум. Жақсы. Брат, көпшіліктің не отырып жатыр ғой сен стриміңе бір запись қоймайсың ба? 10 минут па, жарым сағатта. Я. Пришел. Сіздердің матчсыз өткізіп алайық қазір. Кейінгі матч өткізіп, одан кейін қоямыз запись. Танысайық. Біздер Қазақстан. Нукс қаласы. Нукс қаласы? Қарақалпақстан Республикасы.
Поэтому Казахстан. Республикасы, ну, Қазақстан. Да, Қазақстаннан еще Қазақстаннан. да, Қазақстаннан Қазақстан да, аэропорты. Лимбо деп. Болды. Че там, ойын қалай болды? Көріп Ну, отырдың нормально ғой жігіттер, такой. да, көріп отырдым, молодец. Сонда ойнасқа. Че там, қалай болды сіз өзіңіз ойын? Жерден істеген. Ойнаған. Просто жаңағы бізге стримнен көріп келіп тұрыпты деп айтыпты, не болып тұрды да. Аха. Стрим не қойып көрмедік қой. Айтпасам, жеке башқа салмайды. Сіздер Да. Сөйтіп айтып отырыпты. И сіздерге барады құдай қаласа сол командар. И сіздерге еще. Сол бірінші ойын аққанда болсаңдар айтыңызшы жігіттер, көрейік қана. Қалай екен? Бірінші мәрте келіп отырсыздар ма? Алдын ойнап жүрген командасыздар ма? алды ойнап жүргенде емес енді. Қазақстанда ойнап тұрамын. Қазір біздерде прак лига жоқ. Ойнап салдық игровка. Тосын қайтарып отыр, минут біле. Жерде өтті маған жүріп. Болды. Ошибка істеп алдық. Қайрат деп болса дейді. Ну, нормально. Көремшікте тағы матч это сіздерде ойын. Именно Қазақстан дедіңдер ма? Қарпақстаннан ішіңізде бар ба? Қазақстан. Онда. Бар екеу ма бар Қарақалпақтан. Үшеу ма? Вай, жетіп отыр. Ну, молодец. А дұрыс алатын еді, просто прямой араластырмасын деймін да. Ұтылғаннан кейін саналсын. Жаңағы именно жаңа состав қой жігіттер, жаңа состав алсаңыздар, это қайтып аласыздар призда. Қарпақстаннан алады ғой. Но сіздерге тағы мынандай шанс приз негізі қойылып отқан жоқ. Тек жаңағыдай сухой алып кететін команда қызық болсын деп отқан. Базерде күшті команда бар, сіздерге жауап қайтара алады. Көреміз. Өте болмаса сіздер это бір команда соққан істегеді. Короче, сіздерге именно бәріңіз кірісі ма, екі команда кірісі ма алып беремін. Бірақ жаңа бірінші орында алған команда 4 игрок. Именно сіздер маған дұрыс айтсаң, сіздерді жайластырып беремін. Именно сіздерге 100 мың сом. Сіздерді просто жайластырып бергенде мына 7 деген адам біздерден емес еді. Біздердің адамымыз бар еді, шығып кеткен еді да ол. Алла деймін. Сол адам болып ойнауымыз керек. Орнына мен кіріп берейін ба? Мерси. Так. Болды. Бірақ мерси деген ондай болмайды жігіттер. Именно жаңа 4 игрок алсын болды. Давай, сол ойнақ 4 адам. 4 игрок қазір. Кім еді? Кім ойнадыңыз? Қазір бәрін қараймын. Лимбо, Атаман, 7 и сосын кім бар? Фри. Тоқтайды. Энкес PUBG, мынау кеше алдың біреуді алсайшы, болды ма? F Өзім сөйлесе алайыншы. Қазір қарайшы. Не болды енді осы қолды алсақ біз приз аламыз ба или призді алып болдық? Жоқ, приз алмадыңдар. Это приз тек жалай командаға еді. Ну, тоқтатып тастадыңдар сіздер, молодец, но еще өзіңізге шанс жараттың ана. Молодец. Қазір айтамын. Это, қанша десем ба? Қалесеңіз 100 сом, егер доллар аламын десіз, но это пазиаттың Каспийге тастап жүремін. $10. Каспий. Каспийіңізге, Қазақстан деп отырсыздар ғой. Главныйыңыз қайсысы, соны қайтып бөлсіз, өзіңіз бөлсіздер ғой. Составыңызды қарап жүрейін. Өзіңіз не қылсаңыз болады? Топ ID алғаннан кейін, иә? Сразу мен сізге сөйлесіп отыр. Топ ID кейін приз болады, иә қазір? Қазір ұсыда топ ID алсаңыздар, именно сіздер алсаңыздар. Я $10. Брат, біздердің 7 деген біздердің адамымыз емес еді, орны релакс ойнап отыр. Именно жаңа топ ID команда клан деген жоқ қой. Болды. 7 фри игрок, Лимбо и Атаман, иә? Өтеміз. Лимбо и Атаман, иә? Лимбо, Атаман, фри игрок 7. $40. Че там, родной, ойнаймыз ау? Че там, бля, жаңа мен шығарып жүрді ғой. Өзің шығып кеттің ғой сен. Да, сіздер алсаңыздар. Жұлдыз. Как? Қоса алмайтын. Да. Я ойнай беремін, но сіздер тоқтатуға. Кім? Брат, біздерге не емес.
Болды. Релакс қосып алайық. Иә, болмайды жектер. Иә, Маған да бұл бір ала. адам Реал айтады. не керек емес, просто ойнаймыз да біз қазір релакс қосып. Иә, енді топайды, это приз болмаса ham өзіңіз абыройыңыз үшін ғой. Өзіңіз сөйтіп араласып кетесіздер ғой. Лимбо, айырып алайыншы сіздерді. Лимбо, релакс и атаман. Лимбо 7 игрок атаман. Таба алмайық па? 7 атаман, лимбо ма? Это қостым ба деп таба алмай қалдым ба? Лимбо қостым. Игрок қосылмапты менде. Игрок қабылсаң болды, игрок қабыла жер. Жігіттер, удачи ал. Сіздерге сонша команда күтіп удачи, именно сіздерге призывай. Именно. Өзіңіз көрсетіңіз үшін. Шанс. Что там, родной, бастаймыз да, не болып кетті? Да, болды, кеттік. Друзья қабылдадым. Сіздерге друзья қабылдадым. Ойнай берсеңіз болады, но басқа команда да. Иә? Болды, аша бер, брат, кіреміз. Да, дым болмаса ютсіз салып жіберемін. Иә? Хотя ют саласың. Кейін келсем. Жаңа ойналасмаса мына академия алатын шығарсыздар. Давайте кеттік. Родной, меморма кім келген? Жетті дейтін кім? Болды, аша бер, брат. Болды. Удачи, сіздер жайластырма бірінші, иә, жігіттер. Жігіттер, ниетбай Бердімұратов маған қызық емес. Это азыр сен блокқа тығамын. Маған қызық емес, призовай білдік па, білмедік па, кешегі призовай, аяқ астынан қойып жүрген призовай, FX-сон, білмейтін маған құртым-ақ қойым. FX-сон, это КП-да ойнап жүрген. Баяғы атам заманнан бері бірге ойнап жүрген бала. Қалайсың да? Келіп алсын мені. Әжелдің өзі келіп алсын, болмаса. Именно жігіттер, жаңа команда көрдіңдер ғой, FF алдыңғы матчта тазалап кетті, сіздерді 26 келмей. Именно солар үшін жігіттер 100 сом призовай. Таластарма көреміз. Қақтай? Біздердің кантерлер қайда? Кім қайда? 95-тер қайда? Сіздерді команда көп па? Кетті жігіттер, бір шықмалай қылып жіберейік, не өкет, жігіттер. Отырмыз ғой, давайте бір шықмалай қылып жіберейік, это Қазақстаннан да келіп ойнап атыпты. Түркиядан келіп ойнап атыпты, не өкет, жігіттер, өзен боламыз. Тоқтат аламыз ба, жігіттер, енді Қазақстаннан келіп ойнап атыр екен. Иә, жігіттер, не өкетті, давайте бір шықма. Let's go. Энкес қайда, жігіттер, қане, NF қайда? Біздің фамилия. Тоқтатыласыздар ма? Барик, братан, что там? Братан деген команда бар еді жаңағы. Біздердің легенда бар. Сонша. Өзіміздің балалар қайда? Қарпақстан деген кезде. Келсін, 13 естісе келсін. Давайте, 13. Есебіне қоспақ. Кетіп қалды. Жігіттер, бір жұмалай қылып жіберейік, болды. Матч басталды сразу. 1-7. Кеттік. Ладет бақылаймыз. Сізден көмек рахмет, Барик. Қазір FF деміз, чуть-чуть. FF. Қазір. Жаңа телеграм жаздым. Ақыр келсеңіз. Ол 28 ба? Файл жазып. Уйбай. Что там, жігіттер? Го баса епс. 10 слой. Қайын салдың, ха? Занят болса занят жігіттер. 108, давайте, 120. 120 қыз берейік жігіттер, сол лайкты. Тоже берейік. Но кейіннен ұйықтап қаламыз, жігіттер. Let's go, кеттік. Да, басай жақма жігіттер, но лайклар саны аз өтті ғой. Именно жаңа команда біріншісін жайрастырамын. Ешкім шақырмай тұрып. Сол команданы тоқтатуымыз керек бардығымыз, иә? Кезіп қой. Алдыңғы команда өтті. Түркияның игроклары араласа отырады. Қазіргі команда Қазақстан. Скоро өзбеклер қыламыз.
Қарақалпақстандықтар багида қазақтарды іздеп жүрді дейді ғой. Да, көреміз қазір қазақтар жігіттер. Бұған дейін лайкларды көбейтіп бір жұмақ да жігіттер. Күндеге қарсы ойын болacak. FF командасын тоқтату керек. FF командасы үшін призовый қойып жатыр жігіттер. Не только призовый, это абырой кетіп жатыр жігіттер. Призовый туралы деп жүр. Кеттік пе? 109. Қолдың үшіне тұрған жатырмыз ба жігіттер? Давайте. Давайте 110 жігіттер. 120 кеттік. Қазақстан кланы ма? Да, Қазақстан FF командасы, иә? Free, FF, қойып тұрыңыз айтаман. Free игрок, Лимбо и Атаман и 7 деген игрокты тоқтату керек. Давайте 111 жігіттер. 120 қылайық болды. Сразу ашып жіберемін уақыт жеріне. Лайклерді ұмытып жігіттер. Сол ма? Бұл ма? Басқаша ба? Басқаша не? Басқасын ұсынып кетті ғой. Ә? Ұсынып кетті ғой. Басқасын керек етті? Басқасын керек етті? Не, мынау. Басқасын. Мына, тек ұсыған керек. Давайте жігіттер 111. Отпусқа күтіп. Давайте 112. 120 қылайық болды. Менен күтіп отқан жігіттер. Ну, лайк болмаса, стрим өспесе қызығыңыз. Басамыз. Сіз баспан керек етті. Жігіттер 111. Давайте 122 ғой. Давайте жігіттер 112. Давайте, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Қазір 7 деген игрок высокий отырған шығар. Да. Сен жабырызды басын. 112 жігіттер. Давайте ойнамаймыз оған. Стрим жігіттер. Это прогонимыз. Bir 114 жігіттер. Кеттік. 114 па? 120. 115. Кеттік. Басайық жігіттер. Қызық болады қазір. Серьезно жігіттер. Білесіздер ба? 116. Қаралай, контроль. Жеті қазір неге араласқан білмей қалдым. Жеті ма? Кулак класстар ма жігіттер ма? Барғы жоқ. Бірақ анау мына еуроклар ма жігіттер? Қытылар 7-8 уатып жігіттер. Это Қазақстан. Оларға айтып тұршы, призовка жұмысы.
Сіздердегі топталып кетсек болды, сіздерден бір жетер. 117, бір жұма болса кеттік. Мына жерде. Onday. Mына жерде деген. Бір 17, давайте жетер кеттік. 120 болса болды сразу. Много. Вообще гол. Я, короче, жеті деген это при игрок просто так алған игрокымыз деп еді швейцар. Короче, соған. Енді сәл слабый игрок шығар енді қасында олар қарағанда. Вот, Северная Америка ойнап жүрме, это тоже вариант, между прочим. Болды. Қазір көреміз. Алдың ойында көрдік пе? Түркияның игрокларын көрдік. Мынандай жанып болдым, обелимдерді жанып болдым. 120, кеттік жетер. Болды. Мен сразу жайластырамын. FF қайда? FF. Мен сразу. Тауылмай қалмайын FF. FF қайда? FF, жотан бармыз ба? Мен сразу жайластырып жатқан. Так. Кафе көп. Перезайм прямо. Болды. Ал, жетер, болды ал, кеттік. Шақырып жатқан. Тоқтай тыңда, өшіре тыңдайсың микрофон. Ритма, біздерде, короче, жаңа лимбо деген шығып кетті біздерден. Не болды? Білмеймін, ол алдында жұмысқа кетемін деп бірдеңе деп. Болды ғой, бір ойнап кетсе болады ғой. Просто так өзіміз так кіріп ойнайық деп, не басқа стол тауып жаңағыдай бірден кіріп аламыз. Алдыңғыдай. Зор ойын болады, зор ойын көрсетеміз Ритма. Не болады? Болды. Онда кім о? Лимбоның орнына кім о? Лимбоның орнына Релакс Ахито. Жетінің орнына Ахито. Да, специально қалған, Мен ойнаймын. Ахито, давай. Ахито қабыл. Ахито. Ахито, дұрыс жатасадың ба? Ритма, рахмет, от души. Келмеді. Жібердің ба? Заявканы қабылда, Римба. Менде 30-дан бар. Релакс. Тастау ма саған? Келмеді ғой, родной. Релакс. Мен саған тастап қойдым. Спайтер, сен тастаған екенсің ба? Мен это біреудің өшірдім. Енді толып отыр. Менде қабылдай ғой. Қазір. Осы менде жүр. Мен тастап қойдым саған, Римба. Релакс кіреді, лимбоның орнына. Болды. Болды, қабылданып. Кеттік ал. Жайластырам оғында сен. Жетінің орнына Жайластырып оғында сен. Ахито кіреді. Кімнің орнына? Ахито, я. Кімнің орнына? Жетінің орнына Ахито. Дым ондай болмайды ғой. Қате жеті ойнасың. Жеті ойнасың. Біздердің команда емес, ол басқа жақтан келген адам. Ана жерде айтты ғой, это. Болмаса это, хантерлер. Хантерлер ма сен алдың ойында айтты. Сондай ма? Жоқ, приз керек емес, бірақ ойын көрсіп, ойын ойнаймыз біздер болды. Яқшы, онда өзіңізден көрдім. Яқшы, давай. Ветер алды, онда. Давайте. Релакс. Ахито қайда енді? Ахито жоқ екенсің. Ахито. Сен үшін және қалған. Отырм, ау. Бля, орын басып болайыншы бұланда.
Не туриго кім қасыңпсы? Ахита. Давайте кеттік. Туригин. Ахита тастадым саған. Давай кеттік, брат. Ахита қабылдап жіберсе Ахита. Шеше Болды, қабылдан, болды, қабылдан. тез қап кеттік. Жігіттер көрдіңдер ма Қазақстан? Бізге призывать береміз. Айран түсіп тұр бұған. Рангал картасы қадыңдар, иә. Қырғын кетейін деп тұр ғой. Кіргенмен жерді. Міне, бір үйдің бәрін шақырайды. Жетілім шақырайын. Өздері жайласа орай көп тұтын. FF қайда ева? Болыңсы ше. Міне ба? Мені концерт. Елеш қойын. Олай, кетуге көп етмесін. FF, Ахита, релакс. Атаман. Қайда кетіп қалдым? Buraya yürü. Bundan жайластырып жатырмын жігіт. Именно FF-та. Ондай жоқ. Көрсе. FF жігіттер қолын шақырып қойған сияқты ғана. Ол ғой, қалғанлары өзіңіз білесіздер ғой. FF көп болып тұр. 615, 98, 33. Не жазып білген ме түсті, ба? Без 180. Так. Ну, просто скажите, стандарт лахна, дегенная лахна мармасалатный мамок. Кетті зиттер. 36 игрок уже. Окей. Так, мы будем закрывать. Да, немного. Вот место будет, как я сегодня. И Феникс вот да. Я жігіттер, Phoenix Watts ұстайтылар бар ма? Осы сөйтіп сұрайсыз. Phoenix Watts ұстайтылар бар ма жігіттер? PUBG ойнап жүргелі бар ма? Ондай телефон ғой. Вот просто. Алпыс алты жетер уже. Mesela көрдің бе? Так, жігіттер, үшінші слоттағылардан алып тастау керек, короче. Да. Жетпіс алты. Сама это запомнила. Это
Так, 81 euro швейцар. Давайте. 60 слот, 70 слот, 60. Кімді 60 емес отыр. Давайте уже орын аз жерде. 81 euro. Қалай екен? Где? Это поступит. Нормально. Тум тасамай. Вообще қазір шыққан келе Давай брайдан ажалды. Бір жыл қоймайсың. Тасты енді береді же оны. Или белмен ма? Класс. Burayı класс. Давайте крем жить. Болын. Давайте. Мен адам бар. Басам қоймай. Давай. Абалап жібермейді. Тағып тезіріп кетек дейсір. Ağzına gene attım onu. Ne öyle? Ağzına gene attım. Dımı var. Дымылдаймыз. Энергия потребления отсюда. Дым қатып қалады ғой? Неге? Ойнап көрдің бе? Қалай? Біртүрлі? Соға. Ойнап көрмей тұрып айтып. Мен істеймін снайперлер. Приз это жігіттер абырой институтының ортаға деп тұрыпты ғой. Бізге президент керек еді. Ома? Я не білемін. Бізде де андай не көп па? Атын жаңағы қыздың суретін қойып алып кіретілер көп па бізде? Да. Да, бар ішінде. Қыздар көп біздерде. 4 euro наблюдательдер. Ебать, шығын.
істеп жатса теңірек болсын. Матчқа кірмесек. Жігіттер, матч басайық болды, айтам. Кеуіп кетті. Шырақ осы қазақ команда көбайын алып кетсем, қорғамаймын жігіттер. Басқанда. Осы күні Nasıl kaç arena bu? Ana basışa nasıl bekliyor? Hı? Bugün değil adamların günü. Tamam. Emla. Adam. Hı? Adam. Компьютер. Sen de o. Компьютер bakın. Машина сыр гаражы өшесіз. Қазақ батықшы. Машина мен сөйтті жүрген. 네, 우리는 나는 그렇게 와. 됐어? 이제 식자로 가요, 그래? 그래도 다시 돌아오는 게. Зитер как именно с командой. Команд игрок релакс компьютер. Нравится? Курсовой? Все, как устал нужно, да? Бұрын үлгермейсің ғой? Дәк, сол аралықта үлгермейсің да? Я назад уже понял. Я прям вот. Скоро не будет делать. Он весь Басты бекеті андай заттар мен бүкіларды істеп көрейін. Мен басты бермеген ғой. Басты бермеген кетіп оларға қалай шығарып олар деп істеген есеп беремін. Маған басты бермеген. Мәселен, ертең ай 15 жада 90 сұрап бермейді. Шыққаннан кейін істеп беретін. Кеш бердім ма сен отырып? Бұл звездан ба не? Төмен качество. Төмен качество ма шектер? Баста төмендеу болып шектер. Бұл кезде ауырлық етеді ғой. Басқалардан көрсетейік, ә? Или допустим 40 даже. Или допустим да. Тоқсанға барады. Лизо жалғас. Тоқылда травик бар ғой.
басқаша качество. Мындай болса. Свет мындай. Күйеуіңді көрдің бе? Hı? Күйеуіңді көрдің бе? Дали момент вот, мягко, не рыбы. Фильтр болса да. Қырылып альфа. Кәрісі аккаунттың деймін бе? Пост. Кәрісі аккаунттың өсін. Ja. Так, альфа Туран, альфа Прям, Айта. Туас это житель Қазақстан командасынан бар екен ба жақта? Сочи, Казик, Казахстан, Райс. Ева, Туран, не говорит. Идешь. Плохо. Так. Да, Казахстан. Не знаю. Может, кто Казахстан? На Казахстан адам береді. Житель, как деді топ-1 да бермеміз үшін именно және топ-1 аламын деді. Түркілер тиамейт болып жүр ғой. Тимейт болып қалайсыздар дейді. Мұндай айқақ дейді. Бағын, не бас жүрген команда дейді азапталыс жүруде. Бармайсың ба жетер ғажап деймісің? Rusya 95. 95. Қақта түрік? Да. Закой, спил, хорошо. Нет, хорошо, спил. Түрік ұсламыз ба? Нет, надо кетіп отқан. Ай-бай. Иди, дат. Ала. Бізде де команда бірге ойнап отыр. Қара ақсақал ма? Қарай ма, қарай ма? Брат бар. Айтып едім, мына бәрін не істеп отыр деймін. Ақсақал жоқсың ба? Эко деген команда ақтан келіп қалды сөйтер енді. Осындай таныс командалар келіп, таныс еместер келе берді ғой. Эко, Smells. Atsan yapma. Так. Я мына конкретно түріктің өзі келді ма деймін жейді ма? Ой, авторлық шығар, бушырақ келіс. Мынау қылды ма? Ой.
Ой, екі команда. Тимейді болмайды ғой. Кімге қалды мен? Мына екі басты кім? Мына екі вообще басқа қалған. Сол ақиятқа бөлін. Қалсаңыз болады. Ойлап солды ба, я? Ну, ертең тимейді қалсаңыз маған жан. Ауырып. Ойнап қалың сөйтіп. Lan ne var onlar? Nasıl sarı görüp? Yok, eklesin bir orada durma. Eski yeri köklesin mi? Okuydu. Yok, onu bir tabii. Akçıl bir oynadık mı? Dün yere alıyorlar mı? Bu yüzden var fotoğrafı soruyor. Tutamıyor. Şimdi Küçük bir kova. ne var arkadaşlık o vakit. Bakın aşk kova. Bak bir şey var. Giroskop bandı por fazer isso, né? Ya abi. Aptal değil mi öyle çok? Hı? Aptal değil mi? Kim ne yapıyor? Ya gibi. Orası nasıl? Ne etti? Yani kampanya yapımları. Uzi'ye becerdim. Şurada nömür doktordan götürmenin magazin için. Magazin yok, koding yok, magazin yok. Ne yapıyor? Üstüne bakıyorsun. Hı? Açalım. 500 model. Buraya atalım. Hı? Ya. Az var. Direkt samat koydu. Aydınlanma lan. Hı? Aydınlanma. Lamen Ya, normal mi? No, limon demesi. Az yok. silip burası ne vardı? Büyüğü bir de bu yani. Endi ko'p nima bor bular degan кезде dedi sana atar dedi tersini oldu nima bor Endi onlar ne diyor? Büyüğü bir de. Şimdi bir ne diyor? Namaz yapıyor. Nasıl ederler? Yolda. Чувствуется, чем надо не избираемся. Следуем его. Болды. Çünkü bir yer buldu mu? Büyüğü. Ne tatlı tutar. Sefer ettik mi ya? Ettik mi ya? Bala motor var. Yoksa. Ne yapayım? Ya. Ben şarjı getirdim mi? Getirdim.
жігіттер. Потом. Эко деген команда, бұл да таза команда жігіттер. FF команда қойды. FF мұндай жігіттер. Топ. Ат деген команда, вообще білмеймін. 95 регион. Отвечаем на жігіттер. Бір өзі екен ғой, топ. Мен. Не істейін деген 95 кәсіп. Не өтем деген таза команда көп сөйтіп. Кетті, пай. Еба, фригрок, ног қабыл алдым. Не өтем. Я. Мясо. На, Акито уже. Шо? Уже 3 игрок қалды. Бұл сіз команда қаптал жирақ. Но қиын болады. Облысы 7-8 болады. Казахстан, Высочек, Казик, Тос. Тос минус. Ну, просто его, но без этой скинешь 5 куда значит. Мына енді жігіттер бағана ойында Тема Патерсон топ-ойынды алып қойған команда FF береді. Енді көрсет. Так, жігіттер, бар. Мұнда ғой Цеза. Цеза мұнда ғой. Цеза бар ма дейді. Көріп отырып Цеза бар ма деген қалай кетті жігіттер. FF мұнда. FF-ті ойын керек біздерді көрсетпеді деп отқан шығар.
Ойбай, жігіттер. Қандай ойын FFT Relax. Атаман игрок. Это сажется сегодня. Kes balik baru baru harus siap. Nah, это биван гепот, это что-то я прям skill. Плюс контейнер, да, пойти. Так ансасымен көріп жетеді, давайте. Қайсы команда жетеді, давайте. Біздердің балалар қаяқта деп бірінші етін сұралар еді. Мен де байқамай жатқан біреулер барша. Lucas Family бар, Echo деген команда келіпті, Kings Power, FUTP, Legit, Counter'лер. Ойбай, Норит. Білмейтін командар келіп қалған ғой, мазыр кәрі жоқ. Оны десе рахмет, Заклаев, рахмет. Антон барға қарай команда көреді, Антон. Ойбай. ДВС как болды, па? X-Power. Counter'лер не істей жақ. Газик. Болды. Өзінің күйеулерін алды. Мұнда Lucas Family'дің бір командасы. Газик писочки, Киберспорт беді. Lucas Киберспорт беді. Киберспорт беді. Это НКС деген команда вообще көп жіктер бізде. FF командасы бар. ЭВХ. Ойбай, 23 команда бар бізде. FUTP деген жіктер. Вообще команда. Legit HR деймі қандай? Түрк команда ма жетеді, білмеймін, адам машинасына қарай. Қарған болады ба? Мынандай қырған жіктер көрген жоқ па? Не батыр? Түсінбедім мен. Ойбай. No, екі команда бірде жоқ. Сол мені байран қатын жіктер. Ойбай. Сезан. Ойбай. Punch. Smells. Эко. Ну, жігіттер, паркі жоқ айттық. FF командасы жақылап жатыр. Білмеймін жігіттер, мен сәт айта алмаймын. Барып, айырып кете алмаймын жігіттер. Қаш демесің ғой? Давайте сіздер айырып кетіңдер, қашық. Қайырға қарап отырсың, мұнда мен не істеймін енді? Отырып па мұнда, отырып бұған. Это FF тоқтату үшін білгеніңізді қалың деп өйім, жігіттер, бұл сондай өп кетті. Ой. FF. Уже басым. Басталды. Ой, дірілдемеңдер. Кросс жасып кетің уже, но. Камера шықме. Комментаторме. Игрок-то
ойбай. Судан жауып кетсеңдер, қора ғой, қантерлер. Екі мана түрік arkadaşlarымен бірге келді. Бір игрок та башы басымызда. Минус. Скел. Вай, 95. Қайтта 95. Енді мен қолымда ондай дальний момент мен істеймін, қатырыстыр қойғаншы жігіттер ондайда. Ой, қызып отырыпты бұл да, это жауып та кетті. Енді істейсің. Скел. Эй, нок, скилдан. Релакс, бұл жақта Сеза. Ой, камбэк. Ойбай, жігер. Ұят болды, ойбай, ұят сөйтті. Ондай болмайды. Қызық ойын бойды отыр, жігер. Сіздер де сондай қалай. Минус. Тоқтаталды. Ну, ендігі ойын вообще қызық болайын деп тұрды. FF қайыртке, FF Қазақстан. Мына, тема фатерсі, это Цезармен закрытық өзіміздікі. Хорошо спит өзіміздікі. Но қалғалар тимейт етеді солар. Түркиямен бірге тимейт етіп отырды, тема фатерсі. Но, басқа біздердің NF, 95 регион, братва ма қалай, Нукус Киберспорт, это... Көрінбей қабатыпты главный рөлдерде, но енді шығады 95 регион, но бар. Эко деген командада бар екен жігіттер. Эко, 95 регион. Там. Честно емес. Көріңдерші, я просто сені абырой алдындағы турнир ашып көрсетесің. Но, жігіттер, құдай білсе, просто... Аз это просто ойындар ғой. Но, турнирлер скоро болады жігіттер, құдай білсе. Көріп тұрсыздар ғой. Басқа елдердің еуропалар келіп отпа, значит, турнирлерға сонша дәрежеде қызық болады. Абырой біздердің балалардікі мындай. Давайте енді солар это басыруға шығып жатырып, это қарап бақылар. Андай емес, мынандай емес деп отқанша кеттік, айырың болды. Ешкімге керек емес жігіттер. Қалай ойнамау керек? Ойнаңыздар, айырыңшы енді қарап бақылар. Не істеп отырсыздар? Қақта біздердің қарап бақылар. Түркия мен Қазақстанның главный рөлге шығып кетті жігіттер. Қақта біздердің командалар. Сіздерге сол керек па жігіттер? Это команда, это уже сіздердің матчларыңызда басқа елдер алып кетіп отырды. Өздердің қарпақлар ғана ұят деп отырады, өздеріңізге жігіттер. От души, сіздерді қолдап, сіздерді құрметтеп келіп отырыпты ғой бұлар қайта. Давайте кеттік. Сезар ұят болған. Сезар ма айтасыздар жігіттер. Карло ойын бірінші ба? Карло, не істеп отырыпты? Карло шалмай отырып қай. Аха. FF қазақ емес. FF Қазақстан деп тұр ғой жігіттер. Қазақстан. Туғы жоқ? Қалай туғы жоқ? Туғы жоқ болса келіп мен алдыма келіп айт. Қалбай, это друзья қосамын қазір. Друзья қоса это сөйлеп. Даже сөйлеп қиындық болса ғой. Ойын жігіттер, ойын қызып отырыпты мына. Басты копейка жігіттер. Эко панч. Нок. Скилл, молодец вообще. Түркиядан келіп сіздерге жігіттер. Сіздерге поддержка болсын деп сіздердің ойларыңыз қыздырып отырыпты. Эко смелс. Эко қаяқтікі. Эконікі ойын көреміз ғой. Эко панч. 95 Карло тарапы. Тоқтатылды. Ой. Ой. Я ұялып отпын. Жігіттер, айтылар бермеңдер, осындай өзі хейтерлеріміз бар. Сезар! Қандай зәжем бол Карлодан жігіттер, бір өзі 95 региондан. Дайын видео атыпты, молодец. 95 региондан. Қазақ емес біздің ауылдың балаларға дейді. Я, ішінде екі қазақ, ну, екі қарапақ бар дедім ма, сондай деді ғой жігіттер, но Қазақстан екен көріпті ғой. Сезар, нок болға жақын. Сезарның ахуалы қалай?
8 kill. 7, 8, 7, 6, 1. 2 kill. 7, 8, 22 kill. Аха. Бола қойсын, ұят болса болсын шығар. Ойын қызық па бұл да? Ойынды қызық беріңдер. Басқасы копейка. Қазақстан мен Түркия главный шығып отыр, қанықпаса жоқ. Міне сол ұят. 95 регион. Мұнда бар екен ғой. Батырбаев, 95 Карло, 3 команда, 5 игрок. Карло, Батырбаев, Гасин, Кинг. Давайте. 6 kill. Сен неғыл деп жатсың, ковбой? Басыңа ұрып тұрма, кетші бар. Ары бер, жаза қойсын, яқшы десем. Let's go. Карло, 95 региона. Ну, жеңе бір игрока. 6 kill. Шетте шақырған ғой. Болды ғой? Түсінікті. Касин. Кинг. Зикс. Батырбаев. Давайте житель, давайте посмотрим. Шетте шақырған да ол пішінесіздер. Молодец. Потом. Карло! Аха, өзіне жақсы шанс жаратылды. 95-ке 95 процентен. Үште. Так, что-то будет это 95. Хасин, Кинг, СССР, Трикс. Же, Житукел, топ-1. Джокер, Нокус, Фантом, Карло. Так, 95 регион, может, командасы. Бисев, Нокус, Джокер, Фантом, топ-2-де, 9 килл. Батырбаев, Сигма, Драгон, 0 килл, топ-4-де болса. Скилл, Каркал. Ну, Цеза, өзіміздің кондукмейкер. Так, 16, 22 килл. Тео Пантерс, топ-4-де, 4-де, так. Kill, Echo, Punch, Smells. Ну, Echo командасы. 5 kill топ-5, топ-6 Ислам, наград, Китty, Дженер. 1 kill, Тидау Дженитро, Рейш, Хайт, Кинг. 1 kill, топ-8-де, Ажиме, Убайдла, Шержат, Мубек. 4 kill, Крушер, Пума, Клей, Мансер. Ну, 0 kill, топ-1-де, Fire. Free игрок, FF, Relax, Акито, Атомат, но 8 kill, топ-1-де, топ-1-де, Пулсо, Тимфрак, Сахал, Лейджик, Ашарно. Да, біздердің төрт командама болды 5 kill. Топ-12-де болса Страх, Бигван, Сельматин, Фоникс. Ну, против топ-13-де болса Бушрак, Жома, Платвакана, Диджитя, 0 kill. Лиза, Тетик, Фарик, Антон, Фэмили, Убунтутен, 0 kill. И Сочи, Казахстан, Азик, Уррайс. 5 kill, топ-16-де Хан, Клаус, Гара, Норик. 6 kill, топ-16, топ-17-де Гуат, Волк, Мукасова, Джокер. 6 kill. Digimon, Хайван. Оқылуы, Хайван, оқылатын. PUBG түсінбай. Топ-19-де Султанес, Team Speak, Reflex, 1 kill. Тракон, Лак, все точно 1 kill. ЛК, Песл, Прайс. 6 kill. Альфа, Туран, Альфа, Титан, Босс, Оле, Барви, Лека, Зера, Шахлов, 3 kill. Топ-24-де Красный Доник, Шотик, Доник, 0. Пандар, Пат, Старт, Старвар, 0 kill. Хасин, Трикс, Кинг, СССР. Ну, топ-1. 7 kill. Что там? 95 регион это қазір топ-1 ғой. Что там? Оларға сондай шанс береміз ба жігіттер? 95 регион. Но соққа дейін жаңағыдай шанста топ-1-де нормальный киллны шығып. Еще және бір мәрте топ-1 алып кете алған команда 95 еді. Ну, әзірде 7 kill. Сонда hem шанс беріп көреміз ба жігіттер? Теза Кролпа 8 kill. Экова. Теза ең көп kill қойған екінші игрок осы матчта. Ну, урон болып болса керек. Так. Киллера. 8 kill болған башылық еді. Экова ең жақсы игрок. Сол игрокта атау болғанға. Тройкс. Ең ақыры киллны есі. Молодец. Жігітлер, что там? От души нам. Бір жерлі лайк қылып тосеміз ба?
Что там, не істейміз ал? Жігіттер, кейінгі матчқа. Что там? Қызық, енді болайын деп тұрды ғой. Жаңа түркілер FF түркілер жауып кетті. Түркілер FF жауып кетті. Но это іші жанып отқан басқа командаларымыздан бар. Іші жанып отқан басқа командаларымыздан бар ғой. Что там, біздер топ алайын алмаймыз ба? Не FF пенен, Қазақстан, Түркия командасынан қай жеріміз кем деп отқан Қарпақстан қақта жігіттер. Давайте біріншісіне стримді көтереміз. Міне, давайте. Бірінші лайк қылыңыз жігіттер. Мұсы сіздердің поддержка жігіттер. Но Атуша, панда, сүйіс. Рахмет. Көпі жүйіп сағыларсына. Қойдың ғой? 55 мың жігіттер. Ева. Күн жіберем еқа? Қазақстан маған жіберсің ба, наоборот? Давай. Қойтыр. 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 Ойбай, қойып тұрам. Так, сейчас. Бәрі закрыть, а? Жігіттер адушина, да? Біздер тимейт етпедік, нот қылдық, тарқалып кеттік, бірге жүріп айтыс болдық. Сезі, қалып көрді, да? Ева. Так, жігіттер. Жігіттер, адушина попытаться жерінде жігіттер, наны көте жіберек. 70 мыңға тіреп түсек, жігіттер, ну нормально. Адушина жігіттер, попытаться жерексе. Топ 20-ға кіргелдер, адушина жігіттер, друзьяны өзім тастайма. 54, 27, 29, 25 жігіттер. Ну 70 мыңға көтеріп түсек. Ашаман, сразу ашаман жігіттер. Эмоция қалай кетті? Эмоция айыр жіберіңдер жігіттер, вообще. Но ендігі матчта кімлер ойын көрсеткенде байран қылып жігіттер. 54, 27, 29, 25 жігіттер. Но попытаться жерсеңіздер жігіттер, платнем. Душе. Рахмет, 56 мың. 56 мың 100 болды. 55 мың жігіттер. Уже өсу бар. Елу алты мың 520, брат ашылып, ашы шыққан ғой, біздер, что там? Тайымыз ба? Эмоция это, четкий, молодец, бірақ жақсы болды. Да. Қызық болады жігіттер қазір, нешінші матч? 4-ші матч. Но, ендігі матчта, так, осы матчта кім болады екен топ 1-да? Давайте, жігіттер попытаться жегсем. 70 мың қылсақ сразу кете берем. Души тасталып болар жігіттер. Так, 56 Еба, не, да, ашы шыққан ғой. Топ, Энкес фамили алады топ 1-да. Энкес фамили топ 1 алады дейді. Отвечаю ма? Айыр жүрісір ма? Энкес, что там? Энкес, это Қарпақстан команда, көрмедім. Нормально, ойнап атқан. Кел қылап, четкий, көзі көрініп. Айыр жүрген команда көрмедім. 95, рахмет. Топ 1. Айтты 95, любой жерде, но топ 1 алу керек болса алып береді. Орны бар. Атушче Курдулаев. Лобби жоқ қой, бар ғой, не лобби жоқ, жігіттер, бар ғой, қазір ашып беремін. Мынаны 60 мың қылып түсек, жігіттер, болды. 56 мың 630, 60 мыңға жіберек. Ну это анау. Ебать нахуй, жігіттер, 300 мың болып кетті анау. Еба!
Жігіттер, анау 300 мың болып кетті. Айттым ғой, суға қадап тастай жаққа. Шешесі. Кім тастады анаған? Қараң батыр. Жігіттер, анау 300 мың тастап жіберді. Ал. Дәл момент анаған 300 мың тастап жіберді анау жігіттер. Тап қазір көрдіңдер ма? Ебайт нахуй. Жігіттер, енді поддержка керек па? Но сіздер қолдан келді поддержка қылсаңыздар, но мен де сатып аламын папа. Именно су жетіп ұтылмай ма. Жігіттер, көріп тұрсыздар ғой? Дальний момент 10 мың 900 еді ана 300 мың. 300 мың болып кетті. Айттым ғой ана. Кетіп баратты шөртегінің қалтасынан шыққан ақшамен папа сатып алып ұтып кетіп дедім ғой сіздерге. Но біздер де қалыспаймыз, но қадайымыз бар ғой скоро. Серьезно, жігіттер. Давайте қолдап кетейік. 60 мың қылсақ болды. 56 мың 730, рахмет. Пушка болса лақтырып қоя білем жігіттер. Бұл сіздер баршылықсыздар ғой. 56 мың 730. Бірден жібер, бірден ұрып жіберді ана. Да, мен именно 2 минут қалған уақытта или 3 минут қалған уақытта, ну бізде де ұрамыз құдай қаласа. Ну оған шекем жігіттер қолдан келген поддержка. Ежесіңіздер, изи ғой, 300 мың топамен сымалғы қадайыман деп ойлап отыр ғой. 2 минут қалған кезде көрсетеміз ғой оған жігіттер. Но бірақ жігіттер қазірге помощь керек. Да, қарап тұрған жігіттер. Но жаңа 10 мың еді ана. 56 мыңға 10 мың болып отып отқан жерде ана 300 мың қопы тастап жіберді ана. Анаға. Ана бір жібернемек қой. 54 money деген ғой. Либо Пакистан. 56 мың 700 жігіттер. Папа тастап жіберсеңіздер. Папа жігіттер 54, 27, 29, 21, 35. 60 мың қылсақ кете береміз матчқа. 57 мың 700. 57 мың 270. 57 мың 470. 90, 510. 57 мың 530. 550 жігіттер, 57 мың. 59 мың, бірақ 57 мың 950. 58 мың. От душе жігіттер, от душе. 58 мың 150 бар. Топтан закреп кетіп қойып па жігіттер, но чатқа тастап қойып па, не? 58 мың 153. Еба. 60 мың қылсақ жігіттер, но от душе. Менен модер алды бар. Да, бағанағы это. Ол емес лақтырған. Заводағы адам лақтырды. Короче, заводағы дейді. Заводағы лақтырмайды. Қалай көрінеді? Өзі ұтылып жатыр ғой. Көз созым бар. Это мен сурет өшісіп баған. От душе, Экас Исочек, сен муха солаға рахмет. Сен муха солаға от души, еба. Бәрін жіберген ғой бағана. Жандар рахмет. Міне ғой біздің. Роднойлар. Рахмет. 58 мың 294 жігіттер. Ну, 60 мың лайк, жігіттер от душина. Но это прак, это азыр қызық болады, но кітті демалып алың. Өзіңізді қолға алып, но это кейінгі матч. Азыр кім тіккен көреміз. Процесс өткеріп атқан. Бұл kodнатер. Вау ма? 28-688 ғой. Ваудың қалған. Ну, вау, это азыр прак таусылғаннан кейін болады бұл жігіттер. 58 мың 354 жігіттер құттықтаса жіберіңдер. 58 мың 400. Душе. Лайк басып от душе жігіттер рахмет.
Лучший сорға жетер. 58 мың, 824. Ана 300 мың жетер ана. Вообще так. Редба ал қасасол минал хақ. Сеза, что там? Тобани аламан дегенің ба? От души дегенің тап. Тобанин, как менікі дегенің ба? Сеза ба? 59 мың, папа, рахмет. Өлтіресің Сеза. Ал қасасол минал хақ. 59 мың. 60 мың лайк жетер. 59 мың жүксен емес. 59 мың 100. Папа, осы жетер. 59 мың 225. 60 мың болса жетер. Сразу кеттік старт. 59 мың 255. Еба. 60 мың. Еба. Біреу точкасын қойып тастады ғой. 60 мың. 600. 60 мың 600. Еба. Кете ма, кетпей ма? 60 мың 800. Сезака. Так. Еба. Молодец. Жетер 60 мың айтқызақ. Тап отвечаю бар ғой, мына местаны ұтып кетеміз бар ғой. Чего, бля? Белдар, мука, мука. Топ 20 кіргендерге өзімді жытылсымен жетеді. Это солармен арасында шаршап кетеміз ғой. Сол кезде солар шақырамын деп болсақ лоббиге кеттік. Кеттік, давайте жетер. 60 мың 800. Рахмет. Вот, кажется, жетер. Но, так. Бір скоро өшкі жетер, лайкласаңыз не болып кетті? Қазір. Қандай да? Let's go. Сеза ғой, теді. Сеза, фанатларың кет. Так. Бағана бір қыз жеттің, изи жауап кететін еді. Өзі жақпай қалды да соған ответ еді. Қазақтағы ма? Бізде бірау өзің келіп жаса, тоқ жетемес. Болды? Басқа мен барамын. Бля, өзіңе команданың жақсы атысың ма? Что там? Қайсы команда жектер? Қайсы команда это айыр жібереді? Кетіп. Кім жауап береді это? Азыр пұтыр-пұтыры кіріп кетеміз, но бірақ кімдер жектер есінші складпенен барды. Ойында көреміз қолышы, я? Көп-көп. Шеттежік. Давайте матчты көреміз. Ялы. Так. 660, 1706. Ебай, ұят қылды, қарап отыр, имет еткенде. Ой-бай. Не істейін жек. Только яраңға болады бүгін. Ертең толка мера бар болады барға тапты. 660, 1706. Шейт адам мен күш кайф қой. Атаман. 660. 1706.
FF и басқа да командалар, но ақырында WoW ойнаймыз, это WoW-да өзім де ойнаймын ана жерде. Ну, сол үшін қызықтан қалып қоймаңдар. Сол кезде көреміз. Кім осы жерден ақырында кәмбек. Ол бір MVP 50 км, иә. Қазір MVP-ның өзі шығып тұр қазір, қызық. Қазіргі матчтың өзі hammening bir-birine g'arizi o'tibdi, matchning o'zi qiziq bo'lib turibdi, intriga. No, hozirgi matchda eng kim to'p o'ynay oladimi? Qiziq bo'lib turibdi. Hamma bir-birini o'yin qilishadi. Urma. Что там? Что там, житяр? Let's go. Қыш сізді сақ қоясың қазір. Так. Көп қадыр ойнап қойсам. Стримде де бар ғой жігіттер, осы файтты да салып бердім ғой. Файтты алып бердім. Соны яға жігіттер, сонша адам қарап отырып, сіз 20 адам стримде отқанда қарамаң. Оның ар жағында әрқайсысының бір адамның ар жағында 8 адам бар. Уже 33 адам кіріп кетті жігіттер. Қараусыздар ма? Что там? Это 10 минут бар еле. Сен қарама ондай. Что там жігіттер? Сен санып ғана деген түсіп қойды. Сөз аяғы жігіттер түсіп қойды. Нормальный группа. Не деп жатсың? 29 игрокты мен қаяққа тығамын жігіттер. Ойбай. Расу, сен не көрсең, друзьяда жоқсың ғой. Аккаунт алдың ғой. Ойбай, мына бәрі қабылдан көріп қойдың, жігіттер, это мағанда. Мен друзьям толып жатыр ғой жігіттер. Давайте ПП-ға топ 20-ға кірім, мен сіздер друзьяны өзім тастаймын. Неше бұл топқа? Топың пұл жоқ. Абыройды көрген жігіттер, абырой. Күні мен қойдан призовайды. Олмады. Мода жігіттер, но это призовайды. Білесіздер ғой, мен призовайды это. Аяқ астынан қоямын. Қойғандай, трупмен қоямын. Кет. Әне айыраман дейтілер қақта жігіттер, айыр көремін дейтілер қайда? Давайте. Қарлықсан. Сіз ашылады берме? Ева. Фанатларым ба? Не істейсің оған? Ашылан. Как мен это друзьяда? Барлығы көрінбейді ғой? 300 друзьяны көрмедім. Дали момент 69 игры. Так. Содан как-то. Ну, 2-3 күн болса, кірмей келдер да, өшіремін друзьядан.
себебі Грузияда адам көп жігіттер. Босату керекпіз. Жігіттер ID тастап қойған, ә? Кіреміз тезірек. Қарапастан байрақ қоймағалар өтсем жігіттер. Басқа жақлар болса. Қызлардың суреті болса көшіп тастаймын. Қыз емес болып, еркек екен біліп отырсам. Еба. Байырым балалар бар екен, матч ойнамаса hem келіп лайк басып кетеді олар. Лучшысы, да? Друзьяны өшіріп бақанaya да, Рустам. Сені өшірісің, ұстадың арасы ізелді. Так, 2 күн кірмесе өшіріп пен жетер. Sonra sıra күндіз екен. Давайте, 59. Сеза жоқсан ба өзі? Күнде тұрған жоқ па, 3 адам болып тұрып. Сен қой берді бе? Команда жоқ болмаса кірер едім. Кіре берші, шеба. Сеза жақында стрим өткен, айыр жүреді. Кіріңдер, жігіттер, кіріңдер. Бізде стрим. Let's go. Брат, 3 сотты көрші. 3 сотта не бар? НКС, ДОС, Казахстан, Замер. Что там? Так. Жігіттер, FF кірді. FF, давайте. Жігіттер, қалдыңлар ал. Балалар, бәрі шығып кетті. Рахмет. Сеза, осындай кезде тастап кеттің бе болады? Болмайды кетсін бар ғой, Сеза. FF кірді ғой, FF. Қаяқтасың? Ливиге соққа дейін басып көрмегенбіз ба? Қатырасы. Қапта біздер, жігіттер, айырама, жыртама дейтін балалар хақиқат қаған, Қазақстан мұнда тұр ғой. Және FF топ ойнай аламыз деп тұрды. Что там? FF көтайрам. Көрін жігіттер. Қазір көкем үйіне барып қайтайын жігіттер.
Енді честный ойын болады, бестірмеймін, снайпер бестірмейді. Неге? Ой, неге бестірмеймін? Мен бармын ғой. Уақыт болды жігіттер, кіріп үлгеріңдер, бестірмейміз, малай. Бармын ғой. Так, 80 игрок. Ну, давайте. Соңымызда жігіттердің бар ғой, не ғой? Негізі әріңгі каткада ойнасаңыз, жартысы это бот, жартысы адам болады. Бірақ мына жерде барлығы адам. Так. Let's go. 80 бар. Бай. Go. Бала мінесің мына. Так. Кеттік па? Удачи, баршаға. Өліп баратыр, қырылып бір-бір. Өліп баратыр ғой. Так. Ол баршаға үміт жігіттер. Ол алтынызда қазірде. Бұл көрсетің қас көрсеме жігіттер. Purpose family. Давайте.
Разгро. Ойбай, бәрі жейтіп. Аяқ басатын жер жоқ па? Жә. Ойбай.
Так, жігіттер. Ну, болды. Уже восстановлен. Болдым. Ну, до конца стрима да жігіттер. Но ассасин демал болуым керек. Туалемеңдер, білесіздер ба? Ұзаққа кетпеңдер. Джага удар таптап келді. Плюс SL Джага. Жақсы ойнады. Өзбектерден бар екен, блядь. Қарай жігіттер, мынандайлар көп айырмайсың олар. Атакпас, ебель, анау. Но көп айыратын командаға тап болды. Ойнаған екен сияқты. 95 регион бар бұл жерде. Карло, өзің сөйлесіп жүрші бабам. Карло, не істедің, братан? Не тірі. Карло уже тұрды. Джага. Let's go. Джага. Карло. Карло қиын болды тұратма. Карло. Брат, сен ойнайтын модыңда коды қандай? Код жігіттер бұндай ғой. Мұндай код жігіттер. 28-688 мұндай коды. Егер спарек коды көрсем, брат, сен ойнайтын модың коды мұндай жігіттер жазың ба? Мұнда солаға көрсем, 95 сола. Так, 95 сола. Жігіттер, короче, 150 лайк қыз жіберейік жігіттер. Андышына. Так, жігіттер, давайте ағайындар. Жігіттер дегенде поддержка сұрап алған ба? Призы қазіргі матчқа жоқ жігіттер. Так, осы матчқа келген жігіттер шаршап қалдым сөйлемей. Екінші дем ашылады қазір. Себебі таңға дейін стрим болу керек, жігіттер, былай қараса, иә. 2-3 сағат еле болады, себебі 4-5 сағат, 2 сағаттың кеп болады, сұрады. Сағат 1:36. Қазірде 4 сағат стрим болды. Сөйтте аты үстіне лайк қойсаңыздар, мынау күнде солай давам етеді. И өсіп жатырсыз ба? Түспейміз саты. Мына бір жөнірек
Сексуальный дейді жігіттер, ну, нихуя олма кіргізбейді нем жігіттер. FF командасы келіп қойған. FF бар екен ғой, ә? Атаман, Акито, игрок. Вау, да вообще үлгере алмаймыз ба дейміз жігіттер, ну так кіруге үлгере алмайтын шығарсақ. Ну, буткемп жіберген бір қол, ә? Тайынсыздар ма? Король буткемп кім екен көрек? Дуо режимде болады. Валиевай, аха, барлығы бар. Акито, атаман, ну, игрок, игрок. Инвп Гваз, ССБК. Буткемп жібереміз ба жігіттер? Буткемпке призывать десек, это шеттен келіп қалып күйдірді ғой жігіттер. FF, да, нок қой жігіттер. Но 10 килл уже. Да, ну. Акито молодец уже. Уже киллера. Да, на. 12 килл. Ну, нормально. Го-го. Инфа, как раз. Что там? Бека. Да, жігіттер, буткемп кетті. Көп адам кіруге болады ғой? 100 адам бар шекем. Ну, буткемп жіберек. Он екі команда 33 игрок. Бір қол буткемп жібереміз, ә? Но, минимум бір қол ғой. Ну, қашан игрок азаяды. Ну, сол кезден бастап, вау ойнаймыз. 11 команда 32 игрок керек. Мына жақта файт болады ғой, ә? Екас Исочек, Пума, Хасен. Ливиктен буткемп қызық болады, да? Жігіттер, қызық. Самылтқа буткемп картасына жігіттер. Но аттай ма еш сонда, ә? Тимейтсам, а? Тимейт қыладық та. Адам азайды. Кембай сәтілік. Рахмет, Рамазан. Удашбаев. Ну, Қарпастан көтерілді соны жетер. Қандай қолдау отырсаңыздар, но алда еді план көп. Қарпаста армиясын көтеру ғой, такой. Одан кейін. План көп. FF кетті ғой, жетер, FF. Хасин, апыста да FF. Акитон. Кеп қапты ғой FF. Атама. Игрок. Ай, FF. Самбестерге. Актив болса жоқ, актив. Актив базар болып тұр ғой, бүйтір. Бір игрок. Соны қағылды. Но, еще ключай бар. Уйбай. Минус. Хасин. Пума. Еба. Соны екіме игрокта. Да, 35 точно.
Sonraki mi oynatkan Europe yeni gördük ben zaten. Koyarız zaten. Can. Adam var. Bir var. CCR. Вой. Jackie Chan он, где он рэп? Нак проиграл. Ну, вообще қызық ойын кетіп отыр жігіттер, а? Еба. Айыр жүр ғой. Карбоксилация записи. Еба, уника, 12 кел. Но FF, Аспа. Ал дайры подаркы көп кісілерге. АКБ, ат деген бар екен. Ну, бірінші рет өтіп ғой. SSB, давайте. Ехон рэк. Жақсы заживо, это молодец. Асаппен бірге. Яникс Бека, Кано, Кярше. Бека, тұра бересің ба, Бека? Молодцы, тұра береді ғой. FF-тен книга. FF жақсы позицияда жүріп отыр. Смело еще. Жолдың бәрі ашық болып қой FF-ке. АКБ, Сем. Мы төртінші команда Фула. 6 команда 15 игрок қазірде. Драгон. Лок, Генерал, все. Давайте Қарпақстан, давайте толтырып істеп тұрып. Өзіміздің стримға смело жеттер, ә? Қазір демалмайсыздар ма? Так.
Так, бека. Да. Короче, ты тут делаешь, ты можешь басом положиться, да, здесь. Чай. Год! Yeah! Молодец. Здорово. Ну, зря помогаешь, пора. Тут команды, давай. Кала. Камбэк, Яршек, Има. Нормально. Вывай. Эфа, правый бой, могу рисковать. Да. Бэка, Яршек. Смотри, игра. Ну, движение, это нормально. Төрт. 2. 19 кило. Все. Ага, бека. Асад. Нок. Эффективно разжира, деп он рейд тақсы жерді. Фулоп, я! Бұл болмайды ма? Ага. Ладно, ойын көреміз. Бұларда қалыспайды. Ну, 2-ге 2. Ехон рейд 95 мүмкіндік бар ғой, Каскан кетіп қалып па? Касканды алмассың ғой осы. Бір игрок, атама, зонада. Андай Асад, андай Тулхан Райт. Тулхан Райт, но жедің, каскадан тағы жедің. Еба. Минус. FF командасынан топ-1 жетер. Зубайыр, игрок, Ахито, Атама. Но, жақсы команда екен. 23 килл. Молодец. Асад, Тулхан Райт. 13-ке топ-2 болса. Яршек, Имран, Кано. Века топ-3. 11 килл. Нормально. Топ-4 болса Шахлок, Гуат, Капитан Барви. 0 килл, топ-5-те Атлорд, Дракон, Генерал, всех. Топ-5-те 1 килл, топ-6-те Мука, Вов, Нукус, Джоха. Топ-6-да 0 килл, топ-7-те Гуас, Бьелик, Века, 1 килл, Сисяк, Джон, 1 килл, Джака, Хантер, Азаватчик, 0. Ну, Зефер, да? Газ, Центр, Туман, 1 килл, красиво. Вазаняс, и Фрезер, 1 килл. Сахал, Джокер, 0. Изготовлен он зато получает 5 килл. Страх Альфа туда нет 0. Иван, Фритик, Криш, Варик, Папа. Последний ютубом везде 0 килл. Джага, Нетре, Карла, то есть ребят. 3 килл топ-6, топ-10, топ-10. 10 2 килл. Так, килл. 7 килл, топ-10 зависит, если 1 килл. КК, Элон, Аликар, Смокер. 3 килл. Рейч 2 килл, Ванджа 0. Слав, Сеньор, Кити, да, 3 килл. Донек, как проиграл 2 килл, топ вестил за Казахстан, Замир, Азик. Ну, сразу 0 килл. Топ продел за Зубайр, Рок, Ахито, Атаман. Ну, еще команду даже его ищил, наверное, топ-1. Эффект командаса. Ну, у нас звездал руку. Ну, давайте, Джихджар, Китка, Куткеп, проигрок, Линкор, Киллпланер, умрит килл. Братва Кановса и Джаксира. Ну, проигрок, я как килл был полностью топ-1 пилайка. Давайте. Оба Джихджара Адам Куклада. Ну, давайте. Ойында взрывайся. Кылпыттан СУП. Не жіберемся. Куткеп. Let's go. Альфа, туда мне. Айос. Алпыс 2 мың, рахмет. Тізлем атылшы.
Расул, рахмет на посещение. Песочек альфа, тетя. Рахмет. Все, рахмет. Выбивай. Так, алпсекнем, да? Да, нормально. Нәрсесі жетеміз ба? Давайте, буткеп жіберейік, а? Таймыз ба? Второй буткеп, армада держава. Все. Молодец, базарда. Лайк береді. Ну, давайте, рахмет. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Так. Ассаламу алейкум, житель. Уалейкум деп отар өтті ойлап қаласыз. Ассаламу алейкум, житель. Баршыға. Ну, салон картасы. Буткемп, житель, буткемп өтсеміз барлығымыз. Ну, бұл режим болады. FF, давайте будем играть. Так. 691 92 78. Уақыт азғандай қоя ма жігіттер, білесіздер ғой? Буткемпте өзі кішкентай карта болғаннан кейін. Газ. Let's go. Сразу ашып едіңіз, жігіттер, көрдіңдер ғой? Let's go. Тек кіріп үлгерді деген зат бар. Кеттік, буткемп картасына ойнап жігіттер, мынау король буткемп. Тек салон картасында буткемпке түсеміз. Уақыт вообще азғантай жігіттер, уақытсыз жібермейміз. Это неше мәрте буткемп ойнауымыз керекпіз. Отзывдан қалай қалмаймын жігіттер. Аяқ жейсіз біздердің. Бірақ содан кейін оға ойнаймыз ба? Дедім. Дағылыз, е? Дағылыз, е, жігіттер. Қырпақсан байрағы ойлар, сразу ойнаймын. Қырпақсан байрағы неде бір тегін бақ жатып қойын, жігіттер, мен сразу қабылдаймын. Осы сонша адам үшін, е? Let's go, жігіттер. Кеттік. Кеттік атама. Милла. Ағайын. Так. 16 игрок, 691, 9278. Пароль. 1, старт 0200, 3 минут уақыт жігіттер. Let's go. 16 игрок. Қазірде жиналды.
себебі қазір ғана ашылды ғой. Что там, ребята? Көрмей алдым ба? Шақырып бала. Шақырдым ба? Шақырып бала. Давайте. Рейдба, о ваш, о. Молодец, молодец. Рейдба кетіп о ғой кейінгісінде. Блин, мафия тут. Қазір осы матчта топ-1 алмасаң, оға кірмейсің. Давайте жить. Let's go. 91, 98. Еба! Кеттік, тездетейік. 1 минут қалды жейді. 36, 35. Ехала, давайте. Болды. Так, ондай. Let's go. 15 секундта жекче. Мен бұларды шақырып үлгердім. Өзі болса болды ғой. Ну, мен стат басып кетпен жекче. 3, 2, 1, let's go. Бір шеге алмайыншы. Содан кейін демалыс па, тағы болады. Ну, демалмайыншы етер. Болады до конца. До конца, музыканцам деп айтасыз жігіттер, Вот. Содан кейін қақта демалу. Күнегіңе өсу керек стрим болды жігіттер. Это мен. Принцип солай. И потом хуйня.
Так. Вот, все. Это житер. Ага. Üçkü. Серьезно? Серьезно, а? Егода 99, ебать нахуй, житер. Бля. Вот то сатпане. Hareket çok kötü. Skora. Әлемді жаулап аламыз. Қазақша бітті. Көктем қой, ва. Апкин тек шетке түсті. Батыр опай шетке түсті. Ханзо. Смокер. Да. Смокер лок. Ханзо. Шахла. Звонаем Ханзо. Давайте. Ойын көреміз. Қызық емес это қыз боламыз. Ну, да. Қыз боламыз. Королева будет кем тоже. Королева да. Поклонымыз есіңізде ма жігіттер? Да, досы райс. Это хорошо. Опаев. Иди. Альфа ТД. Райс. Insane. Так. О! Ха. X9. Ну, Хантер игрока. Весьма это VIP. Олигарх. Insane. Фрейзер. Менос. Кімнен? Казахстаннан. Еще. Insane. X-Par. Менос, SS. Yani Sigma Squad игрокна. Bize bana komanda игрокlarımız var. Alfa tutam. Alfa игрокlarım, ну, бетон. Sigma Squad, ну. Сейчас я подпуду, окей. Куда? Так, не говорить. Жандар. Жить, кому он умер играл? Так.
Да, во, басамыз ғой үйде. Американцы, что там? Жада. Нок. Ага. Так. Забрал. Был сюрприз, красивая, мафия. Ну, он тут же команда мы жақсы ойнап отыр, жақсы там Ликар. Был сюрприз, это Казахстан планировал. Ну, учка. И 70. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум, брат. Салам алейкум. Так, красиво. Чкел. И пилоток, да. Кяра, Европа. Да, это пацан ключа. Давайте. Какая вариант, да? Вот, я бы писал, да, да. Сейчас, так, стараюсь. Значит, мафия, досить шанс.
Ой, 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 ой. Ну енді. И анаң жатырсыңдар әпкең. Не істеватсың сен? Бұл да жетер. Мына қазірде. Германия, Рыш, мафия. Ну, 6 килл. Топ-1. Молодец. Король Bootcamp осы екі бар. Молодец, 5 килл. Тебя во фронте сломать. Лучше ложен, лучше его. Ты такой Bootcamp тага. Лучше. Молодец, жігіт. РБК сила, РБК, да? На. Матчта көрмедіңдер ғой, қайда сила болады? Еліп алып сила алып кетесіздер ма? Давайте топта топ ойнayalım осы матчтарда. Şimdi yaptım. FM, Panther'ler, o tағы да командасы бар ғой бүгінгі. 95. Турнир жоқ болып жатады. Турнир қылайық па? Давай. Так, Bootcamp. Что там, қанша адам бар жігіттер? Игроклардың санын біліп алайық. Давайте. Затонеміз. Болды ма? Бұл ойнайтын жеріне келді ма? 12 адам болды ғой. Там, затонеміз. Жеке чайник. Лайк, болды. Yes. Яға бүгін gəlді. Тағырасыр. Бүгін тамып қалды. Кеттік болбасаңыз бар. Gaz жігіттер ашаман болады. Күтші, қайырлы болыңдар, сіздер. Так, ойын жігіттер. Қазір. Секунда. Ya Allah.
Бірақ неге шығып кеттің? Сен жаңа кім алады жоқырдағы еді ол өткенді емес. Рассказывай, как. Понятно. Күйетіскен жағы 8 адам. Мен сонымен қызық па? Онда бірінші кетіп кету керек та. Шында буткемп таппайды па? Қазір жетер, это будет қазір ол режимде өзімді ойнаймын. Өзім даже өзім кіріп өсіп кетпей қалған. Қазіргі. Қазір. Сіздер ғой тайым тұрған не бар? Мен өзім білмей қаламын қазір. Так. Без менсіз ойнап көресіздер ма жігіттер? Мен сіздерге ашып берейін ба? Давайте. Сіздер де ойын берейін. Давайте. Жеті, 63, 17. Кірді жігіттер. Let's go. Кеттік. Артында Пукет. Weekend. Давайте. Вау. Бір адамда жоқ.
Ket. 707, 63, 17. Ридба, чё там, буткентти алдым го дейт. Выбивай, коммент attım var. Nasıl? Альфа, details of, details деген басып картаны загрузить жүр. Болды ма? Let's go, 11 игр. Выбивай. Привозишь, понял. Мен алдынан білемін, айс команда ойналатын дейді. Ридба, кір біздерге. Илхам келді ғой. Кет, үміт. Ойынға кірмей жатқан олар кіріп кетті ғой. Атай жігіттер, мынау кейінгі ойынға видео дайын. Ал комментаторлық қылып. Ассаламу алейкум. Алейкум, сенсей, что там? Көрсеге, ассаламу алейкум. Айлар, проблемалар. Найн, Рома, Мукасула, Альфа ТД, Смокер. Ну, это төртінші команда уже. Успеется елуде, но бірінші команда болсалар ашуда, Теомаркин уже шақыласуда. Теомаркин деген сияқты. Дастан Прайс. Не істеп жатыр. Кейін позиция болсын. Альфа ТД. Но. Жақсы күтіп алды, Смокер уже. Арко, Казахстан, Эликсмон, Ақсақал, Жежен, Айтман Прайс, Эликамбо, Мафия. Және болады. Давайте, жігіттер, мен толық комментатор қылып отырайын ба, или ойнайын ба? Не дейсіздер? Маған көп стрим болу керек. Айтып, кажется, сіздерді лайк керек жігіттер маған. Болды, бастасы конфликт. Жома, сенсей. Давайте. Так. Сенбай, НХ, Мафия. Бір минус қабылдап алды. Рома, қандай аралта? Жоқ уже. Ребятами. Монақтамен асыл жассам. Бірге үш жағдайда. Сен Мукасула. Анау бірінші командада уже бірінші ойыннан файт. Файтта жеңіс. Давайте ойнайма. Екі ойында істе. Да, екі ойында істейме. Дейді оға. Екі ойында істейме кешен. Сен қоқатасы салдар болды. Көбірек таса, ақсақал тақпылғаным бар ма? Ройс. Тони. Ройс. Басқаша ойын көремсіз, Райстан. Да, екі ойында істеймен жігіт.
өліп қалсаң қазір. Мафия, ебай, машинаның қасына келіп тұр, басы жаққа қарап тұр. Қалай кетті? Қараңғы отта тауықтың көзі келмей қалды, сондай болды ғой. Кетті, өз қалауымен мәжбүри басым өткізуге әрекет етеді, себебі зона жоқ позициясында. Жев, кетті. Кетті, Хамди, Казахстан, файт. На Казахстан. Еба. Машинның итлері. Так, смокер. Казахстан. Казахстан файта жеске кетті. Бұл жерде смокер. Мен с Казахстан тарапынан. Ассалаумағалейкум, рыба. Жақсы, аман шүкір, жексіздер, қалай замансыздар ма, жігіттер? Жақсы келдіңдер ме, қош келіпсіздер. Лайкыңызбен келмейсіздер ма, жігіттер? Лайкты өзгерсіңдер ме? Бұлтам. Екінші раунд. Сантьо Марко Гинчек мына. Қазақстанның жақсы ойнаса деп ойлаймын. Молодец. Қазірде енді үшінші ғана раунд. Дәл көрмей қалдың ба? Агит осы жерде алтан үлгересер. Болмаса қиын жағдай. Жағау жерден ешкім шақырмайды ма? Шақыраңыз ма? Апырасқа. Амнес көрдейсіздер ғой ма? Өз дұрыл жерден. Прайс. Минус. Енді төртке үш. Қазақстан уже 9 кило, понимаете? Чеколға қалай кетті, ребят? Демон, екін қандай? Ұмытып қалды. Еба, солыча, дем. Önce de bomba.
Ulan жемек адам сотса деп тұрса ғой. Ну, да, үшінші 4-ші командадан жақсы ойын кетіп отырыпты. Қазір 4-ші раунд. Rich Mafia бас рөлдерде емес қазір. Ой, күшті, но бүгін басқаша стрим, мына кешегі стрим басқаша. Бүгінгі стрим ертең вообще күшейіп кетеді жігіттер стрим. Стрим күннен күнге өсуде. Күні тамамда. Ебать. Кто там? Watson, да? Келіп үлгермеді ғой жерге. Подождыда ойнады ше. Ой! Қандай нақ, ебать, всем нақы солар. Все, Марко. Ona. Езжай. Затепай там очень на душе. Ну, шукать меня. Сколько у нас хватит?
Ну, жігіттер результатқа келсек. Короче, мына командадан мен ұлма тобыға дейін күтпедім. Молодец, красавчик. Да, болады жігіттер, ой, неге болмайды? До конца болады. Давайте кеттік. Лайклар, 11-шілік, а? Давайте, айди. Кіріп үлгерді бұған. Айди түріндегі кіріп дайындап отырсар ма? Давайте. Кіре беріңіз жігіттер. Жеті жүз 17, 40.9. Так, ешкім шақырмаймыз жігіттер. Что там, Кремль дегенсіздер, кірің ал, жігіттер. Кеттік ойнаймыз. Мынау өзімде бар ма? Екі жақта. Комментаторлықта ем, ойында ем бар.
Так, 16 игрок, толда. Ya. Let's go. Allah aşkına Mehmet. 160 жылы айттық кім басады екен жігіттер еркін цифр бар қыздар алып қашып кететін цифр жігіттер 160 жылы айттық кім басса Maçta bir bakanlarla seviyebilirim de sen kontrol ediyor musun? Ой, бля, ну там, а ну, я много хлопаю, он канал, мягко. Машинада. Как-то машина кімді ятып қой. Қара, тап керек, ана ойда керек бар ғой. Жупада взрыв. Кто-то улик, жупада взрыв. Жупада взрыв. Улик адам пас, улик. Верю, пап. О, шпаш, что? Надо вот. Куда? Сейчас там не так. Он готов уже. Делай, все потом смотрим, ну, и он готов, да, быстро сюда. Ну, да, это выйдет, да, все выйдет. Ты поймай, например. Матча gördüm, bana da yapıyorlar. Sonra bunu bakalım. Bunu bakalım. Okey. Oh, gel sana. Başım ağzım alındı.
Ama adam bu. Bak gel de koy gel. Lan bir bitti tamam mı? Zaten. Evet, bayağı. Gel daha iyi de. Böyle adamı çok iyi bu yapıyor. Agora esse conceito. Quebrando uma. Bunlar bu direkt yapıştırma ya arkaya. Burada. Tamam, sözüm var mı? Bu işte. Bir şey olmaz. Bu arkadaşlar. Bu bir kadar bana bu şimdi yürüyor mu? Basacak kavramı. Bu free değil mi? Böyle. Free de bir şey olmaz. İyi, bunu da var ya. Bunu kullanmak. Bugün yalanmasın. Tamam. Bunda kulaktan bırak. Tamam, bunda kulaktan. Bunda yapalım. Bunda yapalım. Buraya tarafa. Buraya dayanlar. Bakın. Aklından basalım. Doğan da vardı. Ay, kaça vardı diyor. Bulat çocuklar yani Bulat. Yürüyorsun kanka. Bulat. Hayır lan oturun çocuklar. Gel bir şey şuraya. Bırak orayı yürüyorsun yani. Bilgis kılma. Bu Brian kıyına batı. Bu squat kıyına batı.
жігіттер звондап айтып жатқан жоқпын, но еще комментаторлық болыватқан, еще матчта ойнап жатқан өзім жігіттер. Да. Ну, смело алыпсыз. Молодец. Да. Минус. Молодец, брат. Анау. Ильям, сол мен істеген уақытларыңда. Сен машинаға отырғаннан кейін оны. Сіз құлап айтты қазақстанда. Бля, мынау мені құлап құлауға кетіп. Маған қарашы, мафия, маған қара, мафия. Маған қара, бір жүгіріп кетті, мафия қара. Әй, бля. Құлап өлшіп қалды. Бля, екі матч попаден өт, екі матч бердік қой. Тең көп онда. Және солға қой, онда соны. Және бір өзі бар. Және біреу бар. Және футбол клубы бар. Buradan dam get kalsayım. Burada swan is more. Может, даже... Вырывай, назад пишешь. Да. Как-то. Қалай көре береді ғой. Мында флоты. Білемін, лопып қап. Білемін, ақыры делан ашып тұрды, ақыры.
Bizi toruncuğun yok ya. Bizi bilmek bir kafa geldi ya. Так, жетер дайынбыз ба мынау кейінгі матч зор болды иә зор болды Video 27.09.54 дайын ба жігіттер мұнда ID пароль бар ну бір адам қалды жігіттер бір адам let's go 27.09.54 пароль бар бір игрок шақырған екен жігіттер не қылайын лайктан басуды ұмытып кетпейік иә лайкларды көбірек жіберейік нормально Да.
Anjing mau pun mau gue. That's all what's in there. Yes, all of them. Itu dono begitu. Böyle dağıtında varken. Altında böyle dağıtında gran çevirip gideceğiz ama ne türsünüz böyle. Doktor ama. Tamam sen. Onu söyle. Tamam. Konuşuyorum. Şöyle yapalım. Bu arkadaşım. Bak. Arkadaşım için. Evet. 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 Ha aldım geldiğinde. Bundan. Ya bekliyorum. Ben bekliyoruz. Evet, birden de. Evet. Boleh enggak benar. Ini dikit. Oldu bu. Şöyle düşürme arkadaşlar. O sol yapma böyle. Başını kullanın. Hayda. O. Ateş mesela harap bırakıyor. Bırakıyor.
Teatro para, pus cortero. Pus cortero. Program çok güzel oldu bak. Yüzde bırak şu. Bize bırak var mı? Bırak bak. Bak bu söyle. Sol bana kadar. Evet, bundan kopya geliyor. Leal anladım. Gerek var. Su almıyoruz. Video. Marka şey bakalım. Bak bana. Bakalım şu anda yok ha. İlk maçın nerede? İlk maçın nerede? Biliyorsun bir beş bakın. Bak hazır mı arkadaşlar? Ya şimdi başladı. O yüzden bilmiyorsun korktun mu? Orada düşünüyorum. Diyeceğim ama bir de çıkalım oraya. Al koy. Viu o inverno, tudo.
Бля. Я так говорю. Я ведь не шпал, да? Жени бізге жазып жатыр, поппада. Поппада бәрін білмей жатыр. Промоушен. Ролик будет темно. Давайте. Кейінгі матчқа. Что там, нормально өтіп отыр, иә? Кетуші чар. 334, 12-24, уже 14 игра. Ну, матч қызып отыр ма? Нормально. Так, бір игрок болса болды. Ой, бля. Зайзене китти біреуіміз басқа жаққа өтің мен адам бар. Қайрат. Деп болмаса. Дос Қазақстан қиналасыздар ана жақта. Рейдпа кик қылшиш наны. Иә. Адам бар ғой, Қайрат. Өзір, кешірмейді. Учишен саламат. Грузияда жоқсың, иә, Қайрат? Ақыр көрсін. Қайрат, Грузияда жоқ екенсің, иә, ба? Қайрат. Привет. Шиш. Жа, кететіп алғанмын, привет. Қайрат, это место врача. Олай. Ал, сондай. Рейдпа слотың жауайын ба, айт десе. Каждый слоттың өзінің кемпі бар десе. Ал, сондай. Ал, сондай. Рейдпа слотың жауайын ба, айт десе. Розы көтіңді қыз, қазір командаңыз жауын.
Давайте, раз. Bir игрок үшін это мен телеграмма тастап отырмай ақ қояйын жетер, а? Давайте. Да, Қайрат кірдің бе, Адосы? Let's go. Все, ПП. Вот. Вот таптың беретін басында екен ғой. Соттың жайлары бар. Бля. Бля, она шықтава. Ұстадың ба шегі? Остается Джаковский. Привет, чё? Öyle koydum ben. Bak seni kalaya doğru. Bilmiyorum nasıl. 조각 누구를 놓고 뽑아 누구를 놓고 뽑아 봤을 때
Öyle su da hareket kalmaz. Maçelik de. Böyle bir durum var ama. Bak bak. Bak. Şöyle bakayım aldım da. O zaman yıllara dolu aklım bir tane katılım dedim. Allah rahmet eylesin yok da. Ne ya? Buraya bakın. Birinci var da falan. Ama birinci var da. Ne oldu ya? Ne oldu? Yani öyle bir durum. Bak şimdi yanına. Nasıl diyor? Да, tamam. Сейчас, что там? Лобби вот прямо. Бағана мен барып сол кездесінде маған жазылып жаңағы үйге барып оқып тұрып болды маған жазылды мына пшиктеріп қойдым вот сюда вообще бешки бар я с собой такой чувак Gündür bu arada.
Там, блядь, если ты с парадом ну, вот это такая вот более Diyecek burası. Так, здесь запись масла. Так. Çok iyi var. Yer anaytta. Bilmiyorum yapmayın var mı gibi bir şey. Вот напротив. Так, альфа. Так, mana JTR 4-chi raund, mana 5-chi raunddan keyin qaytadan tozdan boshlanadi. Match boshlanadi. Motorda 90 zarba. Yugura olmay qoladi. Ben kaptan önündeki adam sonra Tamam. Ya o dolar rapor. Kesinlikle. Dolar rapor yapmadım. Yüzeyinde pas Uy benim bana mol geldi.
Ne? Hazırlık yegenleri. Müzik. Bana bakın. Kırmızı gitti. Buradan normal yemeğini normal. Buradan da kalabalıktan çıkıyor. Evet, buraya da attık değil. Hadi. Ya, biliyorum. Ya, ben tıraş. Neçe yıl tur o? Neçe yıl tur? Жақпай кетті. Саған жақпай кетсе басқалар жақын ғой. Әрине, орға үлгере алмай жатыр ғой. Үлгере алмай жатыр ғой біреулер. Так. Давайте зигзаг. Давай. Яғо. Видите, крем, давайте. Уже, oldu. Уже 13 уже. Bırak.
Давайте. Постану, Решено. Нельзя по фотостопу нажите. Давайте. Иди, Фарович, 40.08. Давайте, выбираемся это. Так. Beybat, çotam, sastavımda alып keldim o, ne boldu kişi sastavımda alып kел деп отурам го. Ayıramam. Dalboyop dost ayırıp aldım ga, ayırıp topa deyim düzeltip otik. Çumo 4-1 emes. Dalboyup 4-1 ot almadыңдар го, отақпастар. Блядь, мен нок болып қалдым, аузына беретем ба. Долбоёб сігемін дұрыстап. Шумо, блядь. Қазір жоламан ғой, арқайын бола берсе. Казахстанның осы сігемін. Қотақпас Маркос сігіш, блядь, араласа бермей. Долбоёб 3-1 қотақпас, сен маған нок бердің ғой, Марко долбоёб. Маман номерің бер, сука, шешең тістігені. Апаңның амына тығаман, апаңның амына. Шешең амына тығаман. Қотақпас номерің бер, доқтан сындың ба, долбоёб? Сігемен қотам жей бермең. Долбоёб сігемен, сен қазақтансың ғой, қотақпас. Анаяқта мамаң ұрсып атыр, долбоёб. Долбоёб, нөкісте номеріңді бер, сука. Апаңның ама. Шешең амынан туылдың ғой, сол шешең амына қайтып тығаман ғой. Болды, короче, тухтан бердім дей қойш, біле, Ричтің ұлыма кланымен ботсындар болған сол. Қотақпас соңында сігемен тауып алды. Мақсатты беріп отыр. Шеше. Ритер, болмайды там масқаша.
Не зеро вытянем. Давайте твоя покажи. Если положение могу слышать. Зеро. Это. Братан, не вот так. Или Арсалам. Так, это свеча. Рослый собак. Ну, братан, не живет. Так. Он без сидра. Ya sen adam var değil mi? Bu İngilizce değil sıfatla. Buraya lan çiş ne oldu? Lan çiş. Ondan sonra bakın. Hayır. Bir gün olmak üzere.
Bunu sen yapma. Tamam artık şey yok. Tamam. Yeni git tamam. Olay vermeyin abi. Zamanın yıldan sen alt bir hava mı? Dünya açış. Bu kadar bile ben. Çıktı. Yine sıra da yakın. Ya doğru. Dersin onu yanında mantıklı mı? Anladın mı? Baba. Bizi toplayıcı mı? Ha, onu topluyor.
Так, чё, let's go. Так. Кетті, слотты болса слотты. Көт шығып өтпеңдер сіздерге өйтіп. Чё там, Ридван не болды? 4 ойын тоғай. Адамлар біздерге өтіп атыр ғой, біздер жақсы ойнайтын болады. Адамлар біздерге өтіп атыр ғой, біздер жақсы ойнайтын. Рахмет ya Ридван. Рахмет ya Ридван. Новидан адам қосылды ма не бізде? Ағай, біздердің фанатымыз ғой, Демон фанатым. Хоу, фанатлар оң бола берсін ал. Хотақпас Марко, далбойып сігемен. Каждый фанатымызды құрмет етеміз ғой біздер. Далбойып жауыл жүрсілер ғой, Марколар анасы. Не болды? Let's go, сейчас, давайте. Так. Ну, чёрт. Рэп, не рэп. Пацан, видно ситуацию и по отмотрим. Burada konuşmak var. Nitro sende pink bir болса да похуй ғой. Шералы басқа жаққа өт, Шералы. Түйік менің адамым ғой, өтсін. Здорово, Питер.
Ya bizlarda Sulton qaqda? Bugün Dalbayob yipan bile. Chatni ko'rmabman, yipan ko'rsam damdan chiqib ketardim Dalbayob suvga. Metro, birinchi slotga o'tish metro. Qiynalib ketasan Oslotda qiyin. Aytma Oslotga o'tib ko'ding bitasan.
Mo? Ha. Al bakayım artık. Sen kadar nok bulabiliyorsun. Hatta adam var mı? Nerede? Hayırdır? Öyle ama zaten sonra. Ne yapıyorsun? Çağırıyor musun? Nasıl? Abi bir yapacağım. Böyle ağrı bir silah. Yemeği çoram. Pansın.
Kolay. Üçüncü öldürüyorum hadi. Ne oldu abi? Mok. Tamam. Yaşıyoruz lan. Vaktinde geliyor değil mi? Bak bu nerede? Bravo. Bu nerede? Kulakmış. Hop hop kovalanayım bana. Berarti asam itu yang ngomongin ya. Ini depannya. Şuna ya. Bir de. Yok. Valla mı? Ha buraya kızgın basılsam aşağı. Neyse şimdi. Arkasına bak sonra.
Так, жігіттер, бүгінгі ойын таусылда алтыншы бар жігіттер, рахмет. Так, ертең сіздермен жігіттер көріскенше. Так, где-то думаешь, что стрим будет где-то нормально, что? Ну, все нормально. От души на полного життя большой рахмет. Ибо бүгінгі стрим вот почти.